біз телефонға үйренген адамдар телефонымызды шетке қойын деп жатырмыз. Бұл мен үшін өте үлкен, өте үлкен жанкештілік. Бір арас, арасында ше бір 3-4 рет 15 секундтық нелер алса ғой. Біздің операторларымыз жайғасқан сияқты, Жан, сен дайын болсаң, ендеше біз бағдарламамызды бастаймыз. Бастаймын? Иә, дайынсың ғой. Көңілге тамаша ғой. Көңілге тамаша. Иә, шынайы жауап беруге сөз бересің, болды. Анара, енді мен шынайы екенін білемін. Сен шынайысың ғой, ішіңді ақтаратын кез келген сияқты. Бұл әлемде шектеу жоқ, шектеу жай ғана мида. Спортқа жақын емес сияқтысың. Сен мен майларыма қарап айтып атсың ба? Ставка рекламерді ету, бір жылдық контрактымыз бар, айына 20 миллион. Бәрі мотиватор айтыр, қазір бәрі курс жасап жатыр. Ең көп қанша ақша таптың? Декабрьде 60 миллион таптым. Сотқа берген мен. Спичкамен жағып темекі шегіп отырамын ғой, короче. Да, мейлімен жүрісің ба? Мама, көктемде үйлен деп жатыр енді. Шеп беріп жүрген адаммен мен отау құрмауым мүмкін. Допустим, да? Құдай сақтасын. Не дедің? Қайырлы күн достар, сіздермен бірге табу бағдарламасы және оның жүргізушісі мен күшті қыз Анара Батырхан. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы, менің сүйікті блогерім, менің әріптесім, красавчик жігіт Жансерік Қадырбаев. Мен ревьюда енді бірге жұмыс істедік қой, сол кезде всегда қонаққа келуді армандайтын. Мен сөйтіп айту үшін ба, менің дауысымды есту үшін, красавчик деп айту үшін? Жоқ, красавчик емес. Осындай красавица қыз хабарласыңызшы деп. Сен туралы енді көп нәрсе білем деп айта алмасам да, бірақ біраз білем, біраз жұмыс істедік. Бірақ біздің көрермендеріміздің көбі біле бермес, иә? Өзің туралы айтып берші. Тараз қаласының тумасысың, иә? Білеміз. Балалық шағың қайда өтті? Қалай өтті? Мен қазіргі Тараз қаласы, Жамбыл облысы. Жалпы Жуалы деген жерде дүниеге келген. Бала кезімнен ауыл молдасынан хаттанып. Жарайды, қалжыңдадым. Тараз қаласынан болам. Орта мектепте оқығам. Содан кейін 8-ші сыныпта Назарбаев зияткерлік мектебіне оқуға түсіп, НИШ. Содан кейін бәрі басталды ғой, сол жақта ашылдық қой. Яғни сол мектеп сені ашты? Ашты. Түгелі ашты. Спорт жағынан болса да, өнер жағынан болса да, сөйтіп-сөйтіп ашып, жалпы білім жағынан, әлемге деген көзқарас, кругозор, мировое зрение дейді ғой. Соның барлығын бәрін былайша айтқан кезде дамытып, күшті бір деңгейге жетіп. Тамаша. Мектептің жалпы ықпалы көп болды. Ал негізі өзім орта мектепте оқығамын, 8-ші сыныпқа дейін. Уақытта да күшті, уақытта нағыз достар, қазіргі уақытта жүрген достардың барлығы сол жақтан. Ништан да көп. Мамам мұғалім. Иә. Папа заводта жұмыс жасайды. Энергетик. Главный энергетик болып жұмыс жасайды. Әпкең бар? Әпкем бар, әпкем тұрмыста. Өзінің салоны бар, иә? Өзінің салоны бар. Қазақстан бойынша 4 салоны бар. Там 4-теу бар. А, тамаша. Ал жездемде тоже салон. Барбершоп. Барбершоп. Көрме, мен бәрін білем. Иә. Сол. Сондай семьяда, қарапайым семьяда өскен жігітпіз. Яғни мектепте ұстаздар сенің осылай ашылуыңа өзінің ықпалын қатты тигізді деп айта аласың ғой, иә? Ұстаздар ғана емес, жалпы айналам деуге де болады. Айналам. Иә, сол жақтағы оқушылар, өйткені біз НИШ-қа түскен кезде алғаш 8-ші сыныптан кейін 9-ші сыныпқа біз барсақ, бәрі ағылшынша сөйлейді да. Ағылшынша сөйлейді дегенде бізде сабақтардың көбісі ағылшынша болды. Олар емін-еркін ойын жеткізе алады менің класымда оқитындар. Ал мен енді ана мектепте вроде отличник едім, енді отличник тырнақшаның ішінде. Иә. Бірақ біз андай ағылшын сабағында апайдан сұранып кетіп, волейбол ойнап кететінбіз, футбол ойнап кететінбіз. Соның барлығы сояққа барғаннан кейін түсіндім ғой, НИШ-қа барғаннан. Бәрі емін-еркін ағылшын тілінде ойын жеткізеді, сабақтар ағылшынша болады. Сөйтіп аламын да, мен өз-өзім намысқа тырысам ғой. Мен мына мектепке түскеннен кейін еще 1-90-да 6 сабақтан 3 шығамын ғой. Мәссаған. 6 сабақтан 3 шығамын, имама келіп ұрсады, жылағанша ұрсады, не қарап жүрсің, не оқып жүрсің. Сонымен баламда оқимын, сонымен жарты жылда күніге ағылшын фильмдерін қарап, ағылшын өлеңдерін тыңдап, сөйтіп-сөйтіп жүрдім да, кәдімгідей анардың уровеніне жетіп алдым. Сөйтіп былайша айтқан кезде круг, яғни айналам өсірді. Ортаңа байланысты дейсің. Ортам өсірді. Олар өздері көп оқыған, көп нәрсе біледі, шетелге көп шыққан. Сонымен шетелге шыққан қызық, жалпы әлемге деген көзқарасын өзгереді деп солар үйретіп, одан шетелге шықтық.
Сонымен сондай нәрселердің барлығы жалпы білімге деген көзқарас, ата-ана, достарға деген махаббат, соның барлығы түбегейлі өзгерді. Біз енді баяғыда андай кішкене агрессивный едік қой, төбелеске жақын, рамыз бола ма, жоқтан барып айтайық деген сияқты. Сен рамызға жақын болдың ба? Жастардың тілін айтқанда, егер сен ондайға араласпасаң, сен чортсың. Аха. Сен шынында айтшы, атаман болдың ба? Атаман дегенде бізде ондай жоқ, бізде кәдімгідей 10 бала бірге етіміз. Ааа. Иә, 10 бала бірге жүретіміз. Кәдімгі сыныптардың арасында сондай қызғанды төбелес бірдеңке деген сияқты. Мектептердің арасында. Қазір қойдың ондайды. Қазір дегенде құрсын, сол мектепке 8 жастан ал. Ешқа түскеннен кейін енді айта тұрмын ғой. Енді бізде қазақта андай намыс деген бар ғой. Бір-бірін ана иықтан көшеде кетіп бара жатқан кезде екеуі сыймай қалса, бүйтіп өте салу жоқ та бізде. Иә. Бізде иықпен соғысып, и атта не болды дейді. Сен ана саған не болды дейді, сонан ерекшет болмайтын нәрсе проблема. Сол нәрселердің барлығын құрттым ғой миымнан. Келе жата ма, жасы кіші болса, жасы үлкен болса да жол бере саламын. Агрессия дегенді азайттық, үлкендерге деген құрмет, жақсылық көбірек жасау керек, мейірімді болу керек деген нәрсенің барлығын. В общем, 12-ші класқа дейін тәрбиеленіп, сонымен ұштық. Одан кейін сол біліммен, сол бір тәрбиемен, одан кейін КазГУ-ға келдім. Журналистика факультетінде оқыдым, бірақ сол база әлі ұстап тұр ғой. Өйткені ол студенттік өмір, ол сен мектептен қалай шығасың, солай ары қарай қалыптасып кетесің. Стористарды қарасақ, парашаңды қарасақ, сен қатты спортқа жақын емес сияқтысың. Сен менің майларыма қарап айтып атсың ба? Әлде Турцияда 5 звездың ішінде? Жоқ, Турцияға барып келгенмін ғой жақында. Соған алып келе жатырмын ғой, сен кіші мақтанып қаласың деп. Біздің Жанс Турцияға барып демалып келді достар. Міне кеше ғана келіп, үйтіп айтатындай жаңалық емес қой. Турцияға барып демалып келді. Мен барған жоқпын ғой, сол үшін айтып отырмын да, көре алмай отырмын сені. Қалай демалып қайттың? Жақсы. 10 жігіт болып барып қайттық демалып. Достарыңмен. Достарымызбен, өзіміз. Қыздар барған жоқ. А жоқ, қыздар жаңағы әйелі бар жігіттер де бар да, бәріміз бір бизнеста бірге жүрміз, өнерде, өнер дегенде қалай, енді жалпы блогинг саласында. Сол бірге жүрген жігіттердің барлығы кішкене проблемалардан, кипиш суеталардан миымызды босап, сояққа барып. Телефонды қалдырдым. Телефонды қалдырып, родныйлардан рұқсат алып, родныйлармен 5 күн демалайын, жаңа идеяларға деп сөйтіп барып, демалып, шомылып, яхта, квадроцикл сөйтіп миымызды босатып, жаңа күшті-күшті бизнес идеялармен, жалпы контенттермен келдік. Енді былайша айтқан кезде жаңа жылға дейін тоқтамай жұмыс істейтіндей күшіміз бар. Енді шүкір. Кайф болып отыр. Жаңа айтып жатсың, адам ең бастысы демалып білу керек. Шетелге бармаса да, тауға шығып болсын. Бірақ қазір көптеген жастар күні бойы компьютерлік ойындарды ойнайды. Өзің білесің. Ал сен компьютер ойындарына қызығасың ба? Мысалы, мен PUBG ойнаған жақсы көрем. Жоқ, менде онда ешқандай бір қызығушылық жоқ. Бірақ анда-санда жігіттермен жиналып бір сағат. Counter-Strike ойнаймыз. Классика ғой. Классика. Жігіттерін жақсы көреді. Анда-санда PlayStation ойнаймыз. Анда-санда деп бәрін айта берсің. Крагын толтырып тұрсың. Ладно, күшті идея бар. Ол миы бос адамға келеді. Ал мысалы сен ойнай берсең, сен мысалы 2-3 сағат ойнасаң, 2-3 сағат ана ойыннан басқа ештеңе ойламайсың ғой. Сол үшін сондай нәрселерге желательно уақыт алатын нәрселерді жасамауға тырысамын. Және де кеңес бересің. Енді әркім өзі қарайды өмірің, мүмкін бос уақыт. Жалпы бірақ ол дұрыс деп ойлайсың ба? Күнімен компьютерлік ойындарда отыру. Күні түні ол, конечно, это ненормально дейді. Ненормально, ненормально. Нормально, ничего ненормально. Нормально, братан, нормально. Ненормально. Өзіңді 5 сөзбен сипаттап берші, сен қандайсың? Армандар орындалатын дәлелдеп жүрген жігіт. Өйткені бізде ана 4-ші класта менің видеом бар еді ғой. Иә. Сол видеодан кейін, 10 жылдан кейін кәдімгідей телевидениеде отқан кезде көп адам сенді да. Андай, болады екен ғой, бұл телевидениеге ешқандай таныссыз, шынымен де қаласаң болады екен ғой деген сияқты. Біраз родныйларға былайша айтқанда үлгі болып жүріп қой. Иә. Сосын екіншіден, бұл әлемде шектеу жоқ, шектеу жай ғана мида екенін дәлелдеуге тырысып жүрген жігіт. Өйткені біз бір тәуліктің ішінде қазір енді аллаға шүкір родныйлармен бірігіп қайырымдылық бәріне 30 миллиондап 40 миллиондап ақша жинап жатырмыз. Ол бір кездері ол мүмкін емес сумма болып көрінетін адамдарға. Әрине. Ал оны қазір 24 сағаттың ішінде жинап жатырмыз да, шүкір. Сол нәрсеге де адамдар сене береді. Мысалы 3-4 миллионға мысалы диагноз қойып берсе адамдар сым қалуы мүмкін ғой, сөйтіп қолын түсіріп сол аурумен күрескісі келмей, былайша айтқанда депрессияға түсіп кетуі мүмкін. Ал біз сол нәрселерді 30-40 миллион, тіпті Эмир деген балаға 1 миллиардта жиналып еді,
вот сондай суммалар жиналады, ешқашан қайтпау керек деген сияқты нәрселерді түсіндіріп жүрміз. Одан кейін принциптары бар жігіт деп айтатын едім. Ешқандай ақша емес, оған құндылық пен адамгершілік көбірек қызық деп айтатын едім. Өйткені мен кейбір кезде өзімнің бас тартып жүрген саблазындарым саблазын дейді ғой, былайша айтқан кезде саған алдыңа әкеп беріп тұрған нәрсе, бірақ ол дұрыс емес нәрсе. Мәселен, ставка рекламировать ету. Ставкаға маған мысалы бір стористің өзіне 2-3 миллион ұсынған кездері болды аптасына. Бір сторисқа? Иә, аптасына 2 сторис жасайсың, 5 миллион, получается 4 апта бар, 20 миллион. Саған бір жылдық контрактымыз бар, айына 20 миллион түсіп отырады деген сияқты. Ондай болды ұсыныс? Болды, болды. Мәссаған. Ондайдан бас тарту өте қиын. Өте қиын. Сен ойлайсың, жай сторисқа салса, 24 сағатта удалить етіліп кетеді ғой деген сияқты. Бірақ сен сол 24 сағаттың ішінде жарайды, 200-300 мың стористарыңды қараса адам, оның барлығын демей қойшы, сол 2-3 адамды сол азартқа алып кетсең, ол өте қиын да. Өйткені мен өзімнің достарымда болды, сол ставканың артынан кетіп, қазір достарын да алдады, жаңағы жарларын, иә, ортадан кетті, әйелдерін да, иә, ата-анасын алдайды, сол үшін достарына ана сол ставка ақша төлеу үшін қарыз сұрайды, не деп сұрайды, апам қазір қайтыс болайын деп отыр, соған қазір деген сияқты өтіріктерге кетіп қалады да. Сол үшін 2-3 адам болса да мен соған себепкер болып кетсем, ол өте ауыр да. Мен лучше енді құдай сақтасын, енді бірақ енді пендеміз ғой, қателесеміз, адамбыз. Лучше өзім күнә жасайын деп өзім жауап берейін ар жақта, чем біреудің жамандық жасауына себепкер болып ол үшін де жауап бергенше, ол өте ауыр болады да. Сол үшін осындай принциптері бар жігіт деп айтатын едім. Менің ойымша осы үш сипаттың өзінде қаншама құндылық жатыр деп айтайықшы, иә. Иә, ол енді мен қазір жаңағы сипаттардың ішіне достарыммен ара қатынас, достарыммен сыйластық, ата-анаға деген махаббат дегенді айтып жатқан жоқпын, өйткені ол банально. Парақшаңды ашып қарасақ, сен кәдімгідей отбасыңа көңіл бөлетін, адал дос бола алатын жігіттердің бірісің. Әкеңе көлік алып бердің, анаңды да сыйлықтармен қуантып отырасың. Ата-анаңды ренжіткен кездер болды ма осы уақытқа дейін? Көңілі қалатындай заттар істеген кездер болды ма? Мектеп кезінде болсын? Жоқ. Болған жоқ? Жоқ, шүкір, болмай-ақ та қойсын. Маған папам никогда өмірінде дауыс көтермеген. Не то что ұрмаған да, жай ғана дауыс көтермеген маған. Ешқашан ашуланбаған. Әпкем екеумізге ешқашан ашуланбаған. Олар үндемей тәрбиеледі да. Олар өз өздерін тәрбиеледі. Қандай ата ана болу керек? Олар қинаған жоқ, маған күніге отырып алып ішу шегу деген ол жаман, осылай төбелесу жаман, сабақ оқымау жаман деп ештеңе түсіндірген жоқ. Просто олар оны істеген жоқ. Ал сен содан аласың, тәрбие аласың, иә. Енді папа болған кезде совет үкіметі болған кезде неғып қояды ғой, ол просто андай, қалай айтсам болады, беріліп емес, в меру, иә, біледі орнын, біледі, иә. Мама қалай тәрбиеледі? Мама мұғалім. Мен негізі көп сөйлейді ғой, кәдімгідей таңертеңнен кешке дейін баласын сабағын қадап алып отырады деген сияқты ше. Уақыт, бірақ менің мамам даже күнделігін тексермейтін. Күнделігін тексермейтін. Бірақ енді ұрсатын анда санда, енді бала кезде ұрсатын да, кішкене түнгі сағат 2-3-ке дейін жоқ болып кетесің, телефон жоқ, уайымдайды, сол кезде ұрысып кішкене бір бұзықтық жасап қойған кезде не істейтін. Бірақ қалай есейдік, 7-8 сыныптан кейін тіпті тура папам сияқты ашуланбай, одан кейін біз өзіміз тәрбиеледік. Бізге ол кісілер нағыз андай кумир деді ғой, сол кісілер кумир ғой, иә, үлгі алатын, иә, үлгі алатын. Өйткені олар бізге бірдеңке түсіндіруге тырысқан жоқ, олар жай ғана соны жасады. Қалай олар таңертең сағат 6-дан кешке сағат 7-8-ге дейін таза адал еңбекпен 100-150 мың теңге болса да солай адал жолмен табу керек екен, олар ешқандай айтпай ақ соны жасап жүрді. Олар қарамайды күннің суығына, олар қарамайды не болып жатыр өздерінің денсаулықтарына. Олар ең бастысы, балам ешкімнің қатарынан қалмай бөтен киім киіп қарны тоқ болып жүрсе, мен үшін сол бақыт. Мам пап жүрсеңіздер шетелге, жоқ сен өзің бара бер. Мам пап сіздерге әперейін, жоқ өзіңе ал. Осындай нәрсе да ол кісілер. Көзіме жас келді кәдімгідей. Осындай бала үшін қазір Жансеріктің әке шешесіне алғысымызды айтамыз. Осындай тәрбие бергендеріңізге рахмет. Алматыға қашан келдің? Алматыға келуіңе не түрткі болды? Сабақ, бірінші курс, студент болып келдік.
КазГУ-ға. Айттық, сразу бітіріп атқанда достарымызбен келісіп алдық. Ешкім Астанаға түсіп кетпейді, ешкім Қарағандыға түсіп кетпейді. Бәріміз Алматыға барамыз. Болды, келістік. Бізде енді уже 8-9 сыныпта достарымызбен уже Алматыға бір аптаға келіп кететінбіз, андай қыдырып, Алматыны жақсы көретінбіз, өйткені туысқандар көп, сол жақта бала кезден нағашыларға көп келемін де, ұнайтын маған бұл қала. Мен достарым барлығында да сондай бір андай единомышленник дейді ғой, бір бағытта ойлайтын балалар болғаннан кейін бірден келісіп, егер біз вайндар қарай жалғастыратын болсақ, бұл қала бізге мүмкіндігі көп. Сондықтан давай басайық. Бірінші курсқа келдік, Алматыға түстік, жарты жыл общагада тұрдық. Сөйтіп, содан кейін квартираға көштік. Квартираға көштік. Сөйтіп әйтеуір, бірақ мектеп универге қалай түстік, солай ата-анамыздан ақша сұрамаймыз деп, бір-бірімізбен келісіп алып, қалай болса да ақшаны табамыз деп, кафе, ресторан, жаңағы сұлулық салондарын аралап кіріп, здравствуйте, вам реклама не нужна, бірдеңке деп кіреміз. Ана біз ол кезде 30-40 мың подписчигіміз, Тиджокерсте нормально, 100 мыңдай. Тиджокерсте 100 мыңдай. Вам реклама не нужна, типа, можно у вас на бартер заказать, типа, андай тамақтарды бартерге жеп, квартирге киініп. По идее, 3 жылдай дұрыс табыс болмады ғой. Кейбір кезде айына 30-40 мың табамыз, төртеуміз жүріп. Бөліп аласыңдар. Бөліп аласың. Теңдей. Бөліп аласың. Енді оның барлығы тамаққа кетеді ғой. Тамақ, квартира, Алматы тамақ пен квартираны өзіне бір в среднем 120 мың кетеді ғой. Я білемін. Сөйтіп жүріп, әйтеуір шүкір, сол бір арманымыздан бас тартпаудың арқасы шығар. Қандай қиындық болса да, еще ол қандай шығар. Балалықпен жүрдік та біз ше. Балалықпен жүріп, қолымызға уже ақша түскен кезде уже сендік та. А бізге андай қазір мүмкін бастаса, ол нәрсе қиын болатын бе. Өйткені сен уже 20-дан асқаннан кейін 22-23-ке келген кезде ешқандай ақша таппай жатсаң, сен ол тірлік тастайсың по-любому. Қанша жерден ұнаса да, ол тірлік тастайсың, өйткені саған уже басқа мақсаттар тұрады, уже үйлену керек, уже мама папаңды асырау керек, мама папаң қашанғы саған ақша беріп жүреді деген. Мүмкін сол бір кезеңге түспей, былай-былай андай буыны қатпай жүрген балалар болып жүргеннен кейін ба, біз резко ол периодты өтіп кеттік та. Сөйтіп әйтеуір қазір енді шүкір командадағы 3 жігіт аяғына дейін шыдап қалды, басында 7 бала болып бастады. Соны сұрайын деп отырмын. Басында 7 бала болып бастадыңдар. Яғни барлығы Тараз қаласының тумасы, бірге оқыдыңдар, Алматыға көшіп келдіңдер. Қазір кім қалды сонда? 7 баланың негізі 4-теуі уже мектеп кезде кетіп қалды. Иә. А 3-теуі. 3-теуі. 4-теу қалдық, 4-теуіміз Алматыға түстік. Одан кейін бір дос баламыз өзінің отбасылық жағдайларымен Ақтауға көшіп кетті. Одан кейін сол 3-теуіміз. Қалған жігіттер Тиджокерсте болды, иә? Тиджокерсте болды, Марғұлан, Ербол мен. Вайн түсіру кімнің ойында болды? Қайдан идея келді? Менің ойымда болды ол кезде. Кім сценарий жазды? Өзіміз. Біз өзіміз сценарий жазамыз, өзіміз видеограф, біз өзіміз оператор, өзіміз менеджер, өзіміз жаңағы директор по локации, бірден керек реквизитті жинаймыз, өзіміз маркетолог, художник-постановщик, режиссер, оператор. Өзіміз жаңағы экономистпіз, өзіміз юристпіз. Бухгалтерсіз. Иә, бухгалтеріміз, ақша түссе жаңағы документ толтыру керек дейді ме, мен кетем. Бірақ андай үшеуміз позициямызды бөліп алғанбыз. Мен адамдармен сөйлесіп, реклама тартып, соның ақшасын договариваюсь дейсің болды. Келісім, келісім менікі. Марғұландікі нелер табу. Массовка. Адамдар, актерлар вайынға қажет. Ал Ерболдікі локация мен реквизиттер. Қазір Марғұлан мен Ерболмен бірге тұрып жатсыңдар бір үйде. Бірге тұрып жатырмыз Марғұлан үйінде. Марғұлан енді осыдан бір жыл бұрын Ровын үй алған. Марго үй алды. Тамаша. Дос баламыз өзіміздің. Жақсы көремін деп қалсаң. Өзінің күші бар, кішкене поддержка берді үйдегілер, сөйтіп әйтеуір. Енді ол да өте сондай пысық жігіт қой. Пысық жігіт өте. Сөйтіп тырысып квартира алды, қазір бәріміз сол жақтамыз. Үшеуің бірге тұрасыңдар? 5 баламыз ғой. 5 бала. Ербол қаз Талдықорғанда. Кетіп қалды ма? Жоқ, ол жақта кәсіп жасап. Кәсіп жасап жатыр, иә? Енді, Жан, сен өзің білесің, пенде болғандықтан кейде келіспеушілік кездер болып жатады. Реніштер болып жатады. Сондай кездер болды ма араларыңда? Үшеуміздің арамызда. Үшеуміздің арамызда жаңағыдай. Басында дейікші. Ата-анаңды ренжіттің ба деген кезде жоқ деп жауап бердің ғой. Сол сияқты бұл жақта да ешкімді, достарымды да ренжіткен жоқпын. Ешкім мені ренжіткен жоқ. Ол бір андай не ғой, былай қарап отырсаң, мынаның өмірінде бәрі идеальны ма деген сияқты ойлап қалуы мүмкін ғой, типа ренжітпеген достармен нормально деген сияқты. Ана мұрын кішкене алып жіберейік.
Сен ақшаны өзім бөлетін. Рекламадан түскен ақшаны өзім бөлетін. Ақша араларында қарым-қатынастарыңа қалай әсер етті? Тек қана күшейтті ғой. Сенім білдірді. Біз рекламадан 300 мың, 400 мың қанша алсақ та, мен жігіттерге қанша беремін, үндемейтін. Өйткені олар біледі. Сенім бар. Сенім бар. Олар сенім бар деші, иә. Сенім бар. Әсер қараш, мынандай зат бар да, мен көп естеймін. Достық бар жерде бизнес жасамау керек, ақша болмау керек. Ол ақша түбі ұрысқа алып келеді дейді. Мысалы, сен соған қалай қарайсың? Неге адамдар ұрысып жатады? Мысалы, сендердің жағдайларың бөлек дейік. Ал мысалы, менің таныстарым бар, бірге бизнес ашады, кәдімгі жақын жан достар, бірақ арасын ақша құртады. Ол не себеп деп ойлайсың сонда? Айтады ғой, бауырмен негізі бизнес жасамау керек деген бар ғой, шынымен. Иә, иә, иә. Ол бар. Бар. Иә. Ол құртады. Ол қашан құртады? Ол уже екі адамда ақша үшін келген кезде сол жобаға. Сол жобаға екі жақтан да ақша үшін келген кезде ол құртылады. Өйткені біреуі сәл аз жұмыс жасап қалса, айтады, мен көбірек жасап отырмын, мен көбірек аламын деп. Сол кезде уже кішкене түсініспеушілік пайда болады. Яғни мен аз жұмыс істесем, бірақ екеуміз басында ақшаны бірдей құйдық қой деген сияқты уже возмущаться етіп бастайды. Ал бізде қалай болды? Біз 9-шы сыныптан бастап ақшаны бөлісіп үйренгенбіз. Бізде кім қалай жұмыс істесе де бірдей алады. Бізде тіпті болған, балалардың барлығы жазғы каникулға кеткен кезде, басында балалардың ата-аналары қарсы болатын вайн сүруге, сабағыңды оқы деген сияқты. Балалар кейбір кезде үш айлап ауылдарына қайтып кетеді. Ербол Қордайдан, Марғұлан басқа жақтан, ауылдан тұр. Сонымен мен жалғыз өзім түсіретін кездер болады. Бірақ мен жалғыз өзім ол кезде жұмыс істеп жатқан кезде үш ай бойы мен айтпаймын, мен жалғыз өзім жұмыс істеп жатырмын. Ақшасын бөліп беретін. Ақшасын мен жалғыз өзім аламын деп айтпайды. Мен қалай алдық, солай үшке бөлетін болды. И біз одан қатты не істемейтінбіз. Напрягаться етпейтінбіз. Ну, бізге нормально. Кейбір кезде жігіттер өздері түсінеді да, брат, сен істеп жатсың ғой, давай бір рекламаны полностью бүгін өзің ала сал. Олардың да сол түсінігі. Иә, сол ғой, ұстап тұрған. Иә. Өйткені біз ол жақта ақша үшін жүрген жоқпыз да. Бізде достық. Ең алдымен кәсіпті ашар кезде көздегені, менің ойымша, ақша болмау керек. Ең бастысы бір деңгейге жету, сапалы зат істеу. Сол кезде ақшасын көресің. Иә, бастапқы 3 жыл біз ешқандай ақша таппай жұмыс істедік деп отырдық қой. Иә. Жаңа мектеп кезі бар, студент кездердің алғашқы шақтары. Соның барлығында бізде ақша жүрген жоқ. Бірақ шыдадыңдар. Иә, ақша болған жоқ, бірақ шыдадық. Ал одан ақша пайда болғаннан кейін біз бөлісе алмай, кішкене былайша айтқан кезде жастардың тілімен айтқан қуып кетсек дұрыс емес қой. Сөйтіп бізде андай ғана, бізде Таразда кішкене жігіттер бар ғой, андай жігіттердің несі бар ғой, тараған мінездері. Иә. Типа бірдеңке дұрыс істемейсің ба, егер сен ақша үшін не істесең, болды определяться етіп кеттің, сен кейде аласың деген понятие бар да. Сондай түсінік бар да бізде. Иә. Сол үшін бізде қашан да бірінші орында адамгершілікті, сосын достықты қоямыз. Содан кейін уже ақша тапсақ табармыз, таппасақ ең бастысы адам болып келгеніңе адам болып кетейік. Қазақстанның әр жерінен сенің тұрақты 1 миллионға жуық оқырманың бар. Тағы айтайықшы, 1 миллионға. 1 миллионға жете алмай жатырмын сол. Енді жеткіземіз бүгінгі бағдарламадан кейін міндетті түрде. Әумин. Сен оларды роднойлар деп атап кеттің. Неге роднойлар? Және де роднойларың сені не үшін жақсы көреді деп ойлайсың? Сол білмеймін, мен кіргіз соны түсінбеймін. Неге родныйлар деген сұраққа жауап беру ғой. Біз енді Таразда жаңағы балаларға бір бірімізге родной деп сөйлесеміз ғой. Енді тек қана Таразда емес, жігіттердің көбісі родной деп сөйлеседі ғой. Иә, иә. Родной, че там деп андай сөйтіп күнделікті өмірде. Сонымен бізде бір күні сториске салып жаттым да, құрметті достар, құрметті достар, бәрінде құрметті достар. Айттым да бір күні сториске, че там родныйлар не істеп жатсыңдар дедім. Сонымен дайректке жазып жібереді, мә, күшті естілді. Жансерік бізді осылай аташы дейді да, біреу жазып жіберді. Сонымен мәне қарап родныйлар, иә, еще Қазақстанда ешкім олай оқырмандарын ат қою деген жоқ еді. А сен бірінші болдың. Тек Ресейде бар еді, Көсен Гасанов банда деп айтатын. Иә. Қазақстанда сен бірінші. Қазақстанда жоқ еді. Міне жаңалық. Оны енді қатты бүйтіп айта бермеймін, мен өзінше болды деп ойлап қалатын шығар. Еще Қазақстанда қайырымдылыққа ол жақсылықты айту керек. Қайырымдылықты өзінің карточкасын қойып блогер. Сөйтіп ақша жиналып та мен бастағым негізі. Яғни өзің карточкамды қоямын, сол жаққа жинаймын да, и 10 минут сайын отчет беріп отырады. Ол кезде отчет берген кезде адамдар қалтасынан алып та салып отырады да.
и маған көбейді, бір миллионға сәл қалды, бір миллионға жеткізіп сайық деп ше, сөйтіп отырады. Сол нәрсені мен бастағам негіз Қазақстанда. Мхм. И оны да айтпаймын деген сияқты ғой. Бірақ айттың. Қазір айттым. Иә. Yeah. Білсін де. Сол, короче, родныйлар деп айтамын, сонымен ұнап қалады, сонымен родныйлар болып кетті. Сонымен уақыт өте келе родныйлар деген ол үлкен армияға айналды. Сосын Қазақстанда кәдімгідей родныйларды көшеде көрген кезде де мен атымды ұмытқан, родной дей салады, андай қатты қиын емес. Сонымен сөйтіп-сөйтіп жақындасып, былайша айтқан кезде аудиториямен сөйлесу дегенді алып келдім ғой Қазақстанға. Аудиториямен общаться ету, дос болу, оны жіберген сопряжениесін скриндап, соны кесіп қойып, соған жауап беру. Вот осы нәрседен кейін шығар мүмкін мен жақсы көретін ше адамды. Білмеймін мен. Жақсы көреді, жақсы көретін шығар. Сонымен сөйтіп родныйлар деген уақыт өте келе RDNLR деп қысқарды. Бренд болды. Аха. Былтыр киім шықты. Yeah. 2000 штук толстовка мен футболка шығардық. 2 күннің ішінде полностью өтіп кетті. Қалған жоқ. Қалған жоқ. Менің родныйларым деген кітап шықты. Менің родныйларым деген кітап деген мысалға ше, кім ойлай? Yeah. Ол негізі қандай? Менің родной ойларым. Яғни мои мысли деген сияқты, мои родные мысли деген сияқты. Ол да сенің идеяң. Сондай кітаптың атын жазу. А, жоқ, менің родной ойларым. Ұлан деген жігіт. Ұлан деген жігіт. Ой, осындай кітап жазшы деген. Аха. Сөйтіп редактор болды өзім. Тамаша. Сосын родныйлар деген кітап шықты, оның 10,000 данасы шықты. Ол бір айда өтіп кетті. Енді қазір бұйыртса, алдағы уақытқа родныйлар коллекциясы киім 2 күнде өтіп кетті ғой. Сонымен бұл жолы 16,000 штук заказ беріп жатырмыз. Қазір енді толстовка, футболкалар болады? Толстовка, футболка, кепка, сумка. Кәдімгі брендке айналып жатыр деп айтсақ болады? Брендке, RDNLR деген. Мәссаған. Еще RDNLR деген бұйыртса, очкилар шығады. Вау! Күшті анда. Рейбаннан асып кететін дейсің ғой. Иә, бұйыртса. Бұндай бренд жасап жатқан адам жоқ. Очкиға. Негізі көп қой бренд жасап жатқан. Просто... Жоқ, очки, кепка, рюкзак, барлығын бірдей. Жоқ. Парфюм бар бізде Қазақстанда. Парфюм бар, иә. Тамаша. Парфюм. Мен сені өте қуаныштым. Енді маған біреуін ататын шығарсың. Болды. Yeah. Деп тез келісіп қойсақ. Біздің бағдарламамыз YouTube-та болады. Каналға шығады. Қаншама свидетельдер қазір қарап отыр. Былай жасайық онда. Жасайық. Енді сен осы бағдарламаны жүргізушісің. Иә. Yeah. Демек сен бұл бағдарламаның көрермендерін жақсы көресің. Өте қатты жақсы көремін. Сенің енді былайша айтқан кезде менің бизнесімді қолдап, дос ретінде сатып ала сал. Ал мен бір очкиді осы бағдарламаның оқырмандарына сыйлаймын. Ай, мінсізсің ғой Жансерік, мінсіз. Ол жерде қазір көрермендерден, ой, Анара өзіне очки сұрап, өлді ана жерде. Жақсы. Былайша айтайық. Иә, ең күшті комментарий. Мен кеше сатып аламын, жарайды. Ал сен бір очкиіңді бізге сыйлыққа бересің, және сол очкиді біз өзіміздің оқырмандарымыз арасында ойнататын боламыз. Жоқ, қазір ойната салайық бірден. Очки не істеу керек ол үшін? Осы выпусктың астында ана өзіне ұнаған жерін күшті қылып салсын. И түсіндіріп берші не үшін ұнаған. И сол мен өзім қараймын да комментарийдің ішіне ең күштісін таңдап алып. Шынайы сен осы сөзді дайындап келдің ба? Мен осындай конкурс сұраймын. Жоқ, жоқ. Мен Анардың бағдарламасы арқылы. Жоқ, мен очкиім реклама жетіспей жатыр деп ойлап қалмасын. Керек емес, егер бағдарлама. Жоқ, ол өзі 200 штук шығып отыр. Аха. Болды. А бізде 1 миллион родной бар. В принципе, мен оны қатты қиналдым деп ойламаймын, оны өткізу жағынан просто айтқаның ғой жаңа очки сатып алайын. Өте қуаныштымыз. Өте керемет ұсыныс. Міндетті түрде біздің көрермендер қатысады деп ойлаймын. Аудиторияңды сипаттап берші. Родныйлар қандай осы? Ақиқатты біл, сен десе көңіл жайы. Берші, айшы. Айттым ғой. Жанс дайындалып келді кәдімгідей. Дайындалған жоқ. Мен... Сен кәдімгідей фотопленкаға, так, бірінші, екінші рес қоғасың ғой жақта, мен көріп қойдым ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Рухани құндылықтар мен қызығушылықтары бір, қиындық пенен жақсылықта да бірге жүретін мейірімді жандар. Родныйлар сен үшін мінекей осы сөздер. Yeah, бірақ сөзбен ақ жауап бердің. Бір предложениемен, бір сөйлеммен. Тамаша. Сен родныйлармен, Жанс, қаншалықты шынайысың? 100% шынайымын деп айта аласың ба? Жоқ, 100% по-любому болмайды ғой. Бізде анау родныйларға да всегда айтамын да. Мен қатты идеализировать, менде өзім күнәларым бар, мінім бар, қателіктерім бар, сендерден жасыратын нәрселер бар, мысалға деген сияқты ше. Ол бір жаңағы отбасыға қатысты болуы мүмкін. Енді камераның алдында жүргендегідей всегда сенде бәрі жақсы емес қой. Анда санда енді Алла Тағала өзінің сүйікті құлдарына сынақтар беріп тұрады. Былай да сынап көреді, былай да сынап көреді.
болмаса қуаныштар береді, кейбір кезде айтпайтын деген сияқты. Сондықтан да фильтрдан өткізіп, бірақ барынша жасырмауға тырысамын. Яғни олармен барынша шынайысың, бірақ керек жерде айтпайсың кейбір нәрселерді. Бұл енді солай болу керек деп ойлаймын. Енді мен енді оны бір шынайылық емес деп айта алмаймын. Бұл енді сенің өміріңде болып жатқан. Иә, ол андай сияқты ғой мысалы. Сен достарың, сенің полностью 100% қандай екеніңді қасында жүрген досың ғана біледі. Иә, иә. Ал ата-анаң білмейді. Айта алмайсың ғой кейбір нәрселерді. Ол мүмкін жаңағы кішкене субординация. Әрине. Ата-анаң арасында. Кішкене қалжыңдай алмайсың бір сөзді. Жоқ, қалжың емес даже. Кейбір мәселелер, проблемалар болса да, сен досыңа айта алатын нәрселерді кейбір кезде ата-анаңа айта алмайсың. Оқырмандарыңа жиі мотивация айтасың. 22 жастасың өзің, жанс. Сен өзің мотивацияны қайдан аласың? Біреуге мотивация беру үшін. Поэзия андай. Қазір мотивация деген сөздің сәл дәмі кетіп қалды ғой. Өйткені мына Инстаграмда да басқа жерде де мотивация беретіндер көбейіп кетті деп ана көбінесе кері пікірлер білдіріп жатады ғой. Мысалы адамдар ше. Иә. Ана қаншама еңбек, қаншама тер деген уже әзілдеп армандар орындалады дегенді әзілдеп сөйтіп кейбір адамдар тиісіп кетті ғой енді. Бәрі мотиватор айтып жатыр қазір, бәрі курс жасап жатыр, бәрі психолог деп сөйтіп. Иә, иә. Содан кейін сондай нәрселер кішкене сөйтті. Иә, оның мән мағынасы кетіп қалған шығар шынымен де ол сөзінше. Бірақ та алатын адам алады. Мен оны бір мотивация ретінде емес, шын жүректен шыққан әңгіме деп айтамын да. Оны түсіндіремін. Қалай болды? Ал ол уже дальше жазады. Родной, мен сені мотивациялаймын. Ал мен специально отырып алып родныйлар, қазір мен сендерге мотивация беремін деп айтпаймын. Ол типа мен өзім үшін жүректен шыққан дүниелерін жеткіземін. Жетсе жетті, жетпесе өзі қарайды. Иә. Алатын жерін алады. Иә. Типа кітап осындай блогер, вайнер 20 жасында ғой, 21 жасында кітап жазсам 10,000 адам алса, значит мотивация алып отыр. Ол кітап ол просто бір минуттық видео емес. Оны барып, ақшасын төлеп, бір жерге барып, алып кетіп, еще оқу керек. Басынан аяғына. Соның барлығын ол жасап жатыр ма? Қазір жалпы адамдарды бірдеңкеге итермелеу өте қиын. Ол қанша жерден күшті дүние отырса да, ол шын жүрекпен оған келмесе, қызық емес болса, ол жасамайды да. Иә. Заставить нельзя, дейсің ғой никак. Ол мысалы андай болды да, кеше Турцияда демалып жүрмін. Жансерік, сен негізі генералсың ғой дейді да. Сенде үлкен армия бар дейді. Бір қазақ жігіт көріп қалды да айтады. Сен генералсың, соны басқарып отқан. Менің өзімнің туған сестренкам бар дейді. Қазір әкеміз кішкене ауырып жатыр дейді. Туған сестренкам грантқа түсе алмай қалды дейді да. Грантқа түсе алмай қалды дейді. Одан кейін жаңағы папасы да айтып жатыр, мен де айтып жатырмын. Бірақ жылап жатыр, жылауын қоймай жатыр. Сонымен сенің видеоңды көріп алды да, сонымен қуанышты болып, значит ол грантқа қатысты емес екен ғой, онда тұрған ештеңке жоқ екенің деп өз настроениесін көтеріп, сонымен дальше не істеп кетті дейді да. Сен кітабыңды оқыды? Жоқ, мен бір видеом бар. Мотивациялық, иә? Иә, ЭНТ туралы. Сонымен мен, короче, 140 түлектің ішінен 139 грантқа түсті да, мен жалғыз өзім грантқа түсе алмай қалғанмын, не шта ше. Сол платныйда оқыдым да, соған. Өмірлік тәжірибең. Содан шыққан бір нем бар. Ағасы айтады, папасы айтады, сонымен жылай берген ол қыз не істемеген. Содан кейін сол мен видеомды көріп, баяғыдан негізі родной екен де, баяғыдан қарайды. Кітапты да оқыған, просто сол видео тура ЭНТ туралы айтқан кітап оқыған. Сонымен бәрін не істеп, ол сөйтіп кірісіп, қайттан шығып талып, бір аптадан кейін облыс әкімінің грантына тапсыра салған ғой, содан өтіп кеткен ғой. И сол сөзді айтып қоймайды дейді да сенің сөзіңді. Получается, сенің даже ата аналар кейбір кезде жұбата алмай жатқан нәрсені сен жұбатып жатсың дейді да. Ол қаншама сондай жасөспірімдер бар, қаншама адамдар бар, ойлашы дейді. Сол кезде ойланып қалғансың ғой, қаншамен де мен генерал екенмін. Сол кітапқа жазған мотивация болсын, видеода айтылатын мотивация болсын, сен оны қайдан аласың? Өзің бір кітап оқисың ба сонда? Әлде бұл сенің өмірлік тәжірибең ба? Мен бір қызық факт айтайын, мен бір кітапты аяғына дейін оқып бітірмегем. Өзім бір 4-5 рет кітап бастауға тырысып көрдім. Орысша айтады не получается деп, сол сияқты болмайды, короче ұйықтап кетемін. Шабытты негізі көбінесе родныйлар поддержкасымен береді ғой. Ал мотивацияны родныйлар поддержкасымен береді, іздейді дайректке, күшті мынандай мынандай сообщениялар жазады. Соның барлығы ойлайсың да, сен біреуге керексің, сен біреудің көңіл күйін көтеріп жатсың, біреудің жақсылық жасауына себепкер болып жатсың,
сен біреудің мотивациялығына себепкер болып жатсың дейсің де, сендер шабыт аласың да тоқтамайсың. И плюс сен тоқтамаудың арқасында бір жетістікке жетесің. А ол жетістіктен жеткен мысалы қаражатқа сен ата-анаңды қуантасың. Папаңа 500 бересің, болмаса мамаңа күшті бір жаңағы қонақ күткенде әперетін қымбат ыдыстар әпересің деген сияқты. Алтын алқа дейді. Иә, айта берсең көп қой. Сенің аудиторияң сені әрдайым қолдайды. Парашаңды ашып қарасам, комменттерді оқысам, бір құдай-ау хейт таппаймын ғой. Хейт жоқ, мүлдем. Әлде сен өзің технично бағдарлайтын ба? Қарамаймын комментарийлік. А? Типа жақсы нәрсе, жаман нәрсе болса, жаман балалар айтады да кейбір кезде. Директке жаман нәрсе жазғандарды заблокировать сайын дейді да. Маған енді анда-санда тоже директке жазып қалады ғой, бірден-кейбірден-кей деген сияқты. Саған мысалы ең ауыр тиген хейт қандай болды? Дамелаға предложение жасаған сияқты бір әзілім бар еді ғой. Неде? Концертте, Тұрардың концертінде. Соны типа басында айтып, тізерлеп отырып, сен осы жерде маған сөзіп түсіріп жіберші деп айтып едің ғой дегенге жеткенше халықты біраз сезіндіріп жібердің ғой. Содан кейін, одан кейін кішкене енді біз Дәмелемен жақсы араласамыз, сонымен басында ол да кішкене ренжіді, сонымен түсіндіріп айттым, кешірім сұрадым. Халық енді дұрыс түсінбей алды по-любому. Типа қыздың көңілін қарамайсың ба, қызды ренжіттің ғой деген сияқты. Өзім де түсіндім дұрыс емес деген, просто ана ол идея қашан келді саған? Сол жерде ғой, сол жерде. Сол жерде келді. Импровизация ғой. Просто маған біреу сол жерде тұрған біреу идея лақтырып жіберді, одан керек емес дедім де, соны жарайды әзіл ғой деп ондай қатты кетіп қалады деп ойлаған жоқпын. Сөйтіп сол уақытта дайректке бір келді біраз сообщение. Ну типа қандай? Ол қыздың көңілінен қарамайсың ба сондай деген сияқты. Сосын түсіндірдің, жауап бердің ба әлде? Жоқ, сториске айттым. Әр адам өз қалағанша қабылдайды ғой. Мүмкін шынымен де менікі дұрыс емес шығар. Енді адам болғансың, пенде болғансың, енді қателікке бой алдырамыз. Дұрыс емес деп қоямыз, жастықтың бір еркеліктің несімен не істейміз деген сияқты. Бірақ енді қатты ондай хейт болған жоқ. Қыздың көңілі орында. Көңілін таптың, кешірім сұрадың. Кешірім сұрадым, кешірді. Нормально деді. Қазір саған табыс әкелетін қандай жобалар бар? Күнделікті жарнамалар. Жарнама дегенде менде негізі жарнамада көп емес, өйткені мен жеке проекттерімнің өзі жарнама ғой. Жарнама. Иә, мен көп сырттан ала берсем, мен жеке проекттеріме уақыт болмай кетеді. Мен лучше жеке проектімді до конца, былайша айтқан кезде, қалай айтсам болады, алдыға жылжытып, көтеріп, содан кейін ғана не істеймін. Өзіңнің, иә? Родной бургер сенің жеке бизнесің бе, әлде қандай да бір пайыз ғана алып отырасың ба, әлде амбассадор ғанасың ба? Родной бургерде партнермін. Партнерсің? Партнермін. Қанша пайыз сенде? Бізге 50-50. 50-50, да? Операционкадағы жауап беретін жігіттер бар, мен маркетинг жағына жауап беремін. Родной бургерді ашу кімнің идеясы болды? Өзім идеям ғой. Менен жаңағы адам, родныйлар, олардан дәмді бургерлер мен жақсы сервис, операцион. Яғни ол бір адам ғой, кәдімгі сенімен жұмыс істеп жатқан елу дейін? Бірнеше. Бірнеше адам? Жоқ, енді долян алатын, көбісін алатын екі жігіт бар, а қалған уже соның командасы. Яғни сен оларға өзің бардың, инвестор болыңыздар? Олармен Маки-Макидің балалары ғой. Баяғыдан танимыз. Маған қазір енді табыс алып келетін Родной бургер, Маки-Маки, сонымен қатар жаңағыдай коллекциялар. Енді ай сайын тұрақты. Одан кейін енді өзіміз жаңа бір жерге ақша құйып қойғанбыз, солар түсіп тұрады. И қазір қосымша мектептерге инвестор болдым ғой. Иә, шын ба? Мектептерге. Қай жағынан? Кәдімгідей бір долясын сатып алып. Бұлар енді бастап жатқаннан кейін жұмысын жаңағы жігіттер ұсыныс білдіріп қалды да, осындай осындай бастайын деп отырмын дедім. Мен айттым, онда мен де қолдан келгенше көмектесейін, реклама жағынан бірақ бір долясын сатып алайын, қызық болып отыр маған білім саласы. Өйткені білім саласында тағы да құндылық бар. Иә. Иә, жаңа енді өзіміз жақсы көретін нәрсе ол құндылық. Қанша процент? Ол енді 30-дан аса ма? Ол енді жаңағы бізде енді Родной бургермен бізде андай келісім жоқ. Қанша процент деген айту деген сияқты. Ал мына жақта келісім шартта да бар. Айтуға болмайды. Айтуға болмайды. Ол енді ол жақта ақша табу емес, мақсат. Иә. Мақсат біз оқушыларды өзіміз жаңа сізге айтып отқан әңгіменің барлығы құндылық қой. Сұрақты тікелей қояйын. Айына қанша ақша табасың? Анара, бізде мынандай ғой, мен айына 0 теңге табуым мүмкін.
Ең көп тапқан кез дикші жайт. Айтпайсың сен маған, я мысалы қанша табатынды? Декабрьде 60 миллион таптым. Бір айда? Бір айда. Ол қай жерден түскен ақша? Барлық жерден ба, барлық жобалардан, жарнамадан қосқанда? Әлде? Жарнама бәрі бар. Ең басты табыс кітап болды. 40 миллион. 40 миллион. Қалған 20 миллион жобалар. Неше? Бірақ дегенмен де басқалардың жарнамасын аласың, иә? Сол жарнаманы алған кезде, ұсыныс түскен кезде неге көп мән бересің? Неден бас тартасың? Қазір, қазір мен посттарымды байқасаңыздар, тек әлемдік брендтермен жұмыс жасап жатырмын. Мысалы қара, жарнама түсті саған. Гель для бритья дедік, иә? Мен... Сен сол гель для бритьяны тексеріп барып, бірақ жарнама жасайсың ба? Әлде міне саған алып келді, бүгін кешкі сағат 8-де сал деп айтты мысалы. Мен халықтың арасында уже қолданыста бар нәрселерді қабылдаймын. Мысалы, клея, шампунь. Оны әлемде Криштиану Роналду, Қазақстанда Тәуекел. Одан кейін менің жарнам алды. Енді соңғы жарнамаларын айтып тұрмын. Apple. Сосын InDriver. InDriver. Соңғы бір жылдықта осы үш компаниямен ғана істедім. Қызық болған. Ал қалғандары қызық емес болды. Қалғандарына уақыт енді былайша айтқан кезде ондай рекламалар өзімнің страницамда тұрғанын қаламады. Басқаларға. Сәл қиындау болды. Әйтпесе келеді неше түрлі қазақстандық брендтерде, әлемдік брендтерде, бірақ менің табиғатыма келмесе. Жаңа айтып жатсың ғой, Apple мен деп жұмыс жасадың, иә? Бір күндік реклама ма, әлде бір контракт бар ма араларында эксклюзивті? Олар бір жарты жылға контракт толтырдық, иә? Екі рет пост жасадық, одан кейін телефон салған кезің, иә? Фиолетовый. Фиолетовый. 7-8 рет сторис салды. Жарты жылдық контракт. Мәссаған. Онда айта алмайсың қанша төлегенін. Әлде айтасың? Аха, айт. Ол жақта посттың бағасы клея сияқты болды. Пост, аха, посттың. Шамамен 1 миллион 200 мың. Бір пост 1 миллион 200 мың. 7 сторис алды дедің, е? Еще стористермен плюс. Типа, бір постқа 2 сторис подарок. Подарок. Сонда бізде нелер пакеттер. Енді қазір ойлайтын шығар, ойбай, мынаның рекламасы 1 миллион ғой, маған қанша табады екен деген сияқты. Мен айтып жатқанмын, соңғы жарты жылда 3 проект деп отырмын. Соңғы жарты жылдықта, получается, мен рекламадан тапқаным 3 миллион. Оны ол бір күніге тауып жатқан жоқпын. Получается, 6 айда тапқаным 3 миллион. 3 миллион. Ол нормаль. Ал қалғанның бәрі өзім жаңағы маки-маки, родной бургер, басқа да жаңағы инвестиция құйып қойған проекттерден түсіп отырады. Шүкір, күн көріске жетеді. Сен лотереяны да өткіздің, гифті де өткіздің, бірақ қазір кішкене пауза алған сияқтысың. Бір жыл болды. Бір жыл болды, иә? Болашақта жоспарда бар ма өткізу? Лотерея болсын, гиф болсын? Лотерея жоқ болды, лотерея оқырсын. Енді ол кезде ол сон бумен жүрдік, қанша 2 жыл болды ғой уже? Иә. 2 жыл бұрын жасадық кішкене. Ал гиф? Иә, ол кезде сәл ақыл тоқтатқан жоқ едік. Бірақ та мен лотереядан енді көп ақша таппасам да, лотереяның уақытысында қайтарым ретінде бір видео түсірілген. 30 минуттық бір видео түсірілген. Ол енді осындай былай шыққанда, былай айта берейік, мотиваторлық жолға сол видео түсіріп тастады ғой. Сол видео арқылы құр видео, лотерея бітіп кеткеннен кейін сол құр видеодан мен почти 10 миллиондай ақша таптым ғой. Құр видеодан, 500 теңгелік видеодан. Одан кейін кітапты жазуға да сол түрткі болды негізі. Бір-біріне себепші болды, иә? Иә. Ал гифті 70 күн ойнатқан кезде. Иә. 70 күн. Соңғы сол гиф болды ғой, 70 күн. Декабрьде еще сол болды. Декабрьде жаңа. Декабрьде сен кәдімгі ақшаң көп болды. Шүкір. Бірақ енді ол ақшаны тағы да енді мақтанғаным емес. Мүмкін көріп отқан адам бір үлгі алар. Ол ақшаға жартысына папаға жартысына жасаңыз ғой, сәл папаға машина сыйладым, салоннан 70. Одан мешіттің құрылысына почти 8-9 миллиондай жібердім. Енді садақаны жасырын жасайды дейді ғой, бірақ та именно осы мешіт соғу деген, оказывается, жария садақа екен. Оны айтуға болады екен. Болады. Және де бұл үлкен сауап, иә? Иә, сауап екен. Сол одан кейін өзімнің машинам соң бітті ғой. Бауыржан атамыздың сөзі бар ғой. Мақсатыңа жетпегенше доспен жауға сыр берме деген. Яғни бір мақсатыңды тура жетіп, жетістікке жетіп, содан кейін ғана айт дейді. Ешкімге айтпай, иә? Ал менде керісінше.
Енді ата-ананың денсаулығы, болмаса жақындардың амандығынан басқа дүниеге келген кезде мен айта беремін. Мен осыдан бір жылдан кейін 570 салам. Мен бір жылдан кейін менің 31-ші точкам родной бургерім Стамбулда, 51-ші точка Нью-Йоркта болады деп мен армандап айта беремін. Осы жерде Бауыржан атамыздың сөзінен қарсы шығып тұрған жоқпын, просто ол дүние, да, дүние. Бүгін бар, ертең жоқ. Оны армандау керек, айту керек. Сен бір жылдан кейін сол нәрсеге жетсең, визуализация деп. Бір жылдан кейін сол нәрсеге жетсең, жаңағы 31-ші точкаң Стамбулда, 51-ші точкаңды Нью-Йоркта ашып, одан қалса өзің папаң 570 алып бердің, квартира дәу пентхаус алып алдың. Сол кезде халық бір жыл бұрыннан айтып еді ғой, істеді ма, істеді. Мынада болды ма? Ол да бір мотивация, иә? Болды ма, болды. Өзіміздің родной кезінен қалай өсіп келе жатқанын білеміз. 4-ші класстан бастап видеолар көз алдымызда. Істеді ма, істеді. Бізден артық емес, екі қолы, екі көзі, бір жүрегі, бір аузы бар. Қандай да болсын, сабақ, үлгі болсын дейсің ғой, сенің іс-әрекетің басқаларға. Тамаша, Жансерек. Ревью бағдарламасында есіңде болса, мен саған пранк жасаған едім. Анар, байқайсың ба, карантинді пайдаланып, халықты алдайтын кейбір блогерлер пайда болды дейді мыс. Тіпті елдің ақшасы арқылы, нау жаңалық ашы, ұнап отқан жоқ маған. Оны оқымаймын, оқымасам бола ма? Алып тастасаңыздаршы бұл блогты, білмеймін, басқа бір жаңалық қосайық. Сол кезде сен өзіңнің әріптестеріңді, яғни блогерлерді өте қатты жақтадың, олар жайлы жаман айтқың келген жоқ. Яғни блогерлердің барлығы адал жұмыс істейді деп ойлайсың ба? Осы гиф жайлы айтсақ мысалы. Ешкім үшін жауап бере алмаймын. Мүмкін, иә, мүмкін жоқ. Конкретно қасында болған жоқ мүмкін. Ол нәрсені істеп жатқан кезде. Егер ол арам істеп жатса, айтатын едім мен. Бірақ байқаған кездер болған шығар сонда да. Естіген кездер болды. Естіген кездерің болды, иә? Ол араласпаймын, өзі қарайды. Менің мысалы кейде естіп жатамын, айтып жатады оқырмандар, менің сыйлығымды бермей қойды, ақшамды бермей қойды деп. Иә, бар. Иә, ондайлар бар, иә. Инстаграм арқылы әлі қанша уақыт табыс таба аламыз деп ойлайсың? Өзің білесің ғой, қазір алгоритм өзгерді, барлығы TikTok-қа көшіп жатыр. Қашан өшет Инстаграм? Пока алдың ғой, 10 жылдықта өшпейді ау әлі. Өшпейді ау? Өшпейді, өйткені ол, мысалы, Mail.ru агент, ВКонтакте деген сияқтылар, олар СНГ-нің проекттері. Бұл Американың проектісі. Яғни Америка Құрама Штаттарынан шығып отқан проект. Оларда қандай адамдар отқанын өзіңіз де білесіз. Өзің де білесің, Анар. Олар 2-3 жылдан кейін оларды өшіп қалғысы келмейді. Иә. Олардың да жұмысы ғой ол. Бәрі табыс тапқысы келеді. Бәрі табыс тапқысы келеді. Енді ол қаншама информациясы, қандай базасы бар компаниялар. Facebook, мысалы Instagram. Олар жақын арада олар кетпейді. Жансерікті TikTok-қа түсіру өте қиын болатын. Сүперші, жүрші билейік деп. Және де көп айтасың, мен маған TikTok қызық емес, мен түсірігім келмейді деп. Қазір көз қарасың өзгерді ма, себебі қара. Қазір TikTok-ерлер кәмінде миллионер болып жатыр. Қаншама TikTok хаустар бар. Олардың барлығы миллионерлер, мысалы, былай қарап тұрсақ. Көз қарасы өзгерді ма? Ол кезде де негізі былай-былай енді әзілмен түсіріп жүрдім ғой. Енді... Жоқ, қараймын мен, қараймын. Белсенді емессің ғой сонда. Жоқ, белсенді емеспін, әлде белсенді емеспін. Бірақ 60 мың подписчигім бар. TikTok-ты күніге ұйықтардың алдында жаңағы бәрін сторисін бір көріп шығасың ғой. Сол сияқты. Стористі көріп болғаннан кейін TikTok-қа кіремін де бір 10-15 минут ректі қарап шығамын. Ал былай пока жүргізу деген планда жоқ. Пока Instagram-ды полностью жүргізім келіп отыр. Instagram-ға кәдімгі қызықты посттар жасап, кәдімгі телевидениенің істеп жатқанын мен посттармен істегім келіп отыр. Мүмкін кезіндегі түнгі студия бағдарламасы сияқты прям IGTV-ға істегім келіп отыр. YouTube-қа емес, басқа емес, Instagram-ға істегім келіп отыр. Иә, бұл ойда бар болашақта. Бұйыртса. Сен біреуді сторисқа түсірер алдында рұқсат сұрайсың ба? Мысалы, мен білем, сен рұқсат сұрамайсың бізден. Қанша рет киініп жатқан кезде сен түсіріп алатынсың мысалы? Ей! Мен түсіреткен болады. Қой енді, киініп жатқансың, түсіріп алатынсың. Қара, сен маған кірдің мысалы, барлығын түсіріп жатсың. Мысалы, болмасын да кезер, мен сені түсірсем бола ма деген. Жоқ, енді танымайтын адамнан по-любому сұрайсың ғой. Не деп сұрайсың? Мен родной екенін біліп, жүгіріп келе жатқан кезде эмоциясын білдіріп жатса сұрамаймын. Ол жоқ, олардың өзі қуанатын шығар сенің сторисіңе түсіп қаламыз деп. Родной деп келетін камераң қосын, родной қалайсың, ооо деп кетеді болды. Танымайтын адамды бүйтіп көшеде жоқ сұрамаймын. Страшный сон айтамын мен саған қазір. Самый страшный сон. Әлеуметтік желілер
мүлде жоқ болып кетті деп есептейік, иә? Блогерлік болмаса, өзіңді қай жұмыста, қай қырдан өзіңді көре аласың? Кім болып жұмыс істер едің, әлеуметтік желілер жойылса? Телевидениеге қайтып келем ғой. Журналист болам. Басқа, қай салада өзіңді көре аласың? Футболист болу арманым еді. Футболист, Енді бала кезде 6-7 класта уже қойып кетті, бірақ оған дейін қатты ойнайтынмын страшно. Қай командаға деп жатсың? Барселонаға еді, қазір ПСЖ-ға деген. Месси ауысып кетті ғой. Иә, Месси үшін. Иә, маған Мессиді несін ұнайды, ойын ұнайды. Еще Мессиге қатысты мен бір қызық не айтайын ба? Айтшы. Короче. Сен Мессимен келістің ба не? Сол кездесу деген менде проект бар. Сторис проект. Аха. Сторис проектім бар, бұйыртса оғыл. Ноябрьге таман шығар. Сторис проект. Мен бірақ қалтамда 500 ақ мың теңге болады. Қазақстаннан шығамда Парижге дейін жетіп, Мессимен суретке түсіп қайтуым керек сол 500 мың теңгемен. Ол ойда бар. Мақсат кәдімгі. Осы бағдарламада айтшы. Нені айтайын? Мен Мессимен кездесемін осындай примерно уақыттың ішінде мен, деп. Бұйыртса, менде сториске мынандай бір контент бар, жоба. Мен 500 мың теңгемен. Мен Жансерік Қадырбаев. Мен Жансерік Қадырбаев. Иә, даусым шығарып тұр. Мен Жансерік Қадырбаев. Өлең бір кәдімгі ант беріп отқан сияқтымын. Жоқ, просто идея ғой. Жансерік Қадырбаев табу бағдарламасында Мессимен кездесемін деп жатыр. Бұйырса, 1-2 жылдың ішінде сол жаңалықты күтеміз. Сол көрген кезде сіздер білесіздер, что мен сол ойды тастадым деп айта сал. Иә. Ей, жоқ. Болды. Келесі сұрақ, Жансерік, қанша уақыт демала аласың интернеттен, әлеуметтік желілерден? Выгорание дейді ғой. Адам ол бір нәрсені істей берсе, по-любому қанша жерін жақсы көрсе де оған демалыс керек. Әрине. Біз блогерлерде демалыс жоқ негізі. Біз таңертеңнен кешке дейін контент жасап жүресің, лайфстайл өміріңді көрсетіп, қызық бір нәрсе істеуге тырысып жүресің. И бізде суббота, воскресенье деген понятие жоқ. Иә. Біз даже демалысқа барған кезде де контент істеуге тырысамыз. Иә, монтажы бар. Иә, монтажы бар, басқасы бар, оның оформлениесі бар. Сол нәрсенің барлығынан кішкене демалып, айналған миды босатып, жан жағына қарап көру керек та. Бағана біз қайырымдылық жайлы айтып жаттық, иә. Қайырымдылық жасауға ат салысып, жиналған ақшаның белгілі бір пайызын өзіне алатын блогерлер бары рас па? Ешкім қалтасына түсе алмаймын. Алам деген адамға алу өте оңай. Өте оңай. Ол прозрачно көрсетпесе де, былай сондай ниет болса, алам деген адам алады. Бірақ есебі жауабы бар ғой. Ал сен өзің қайырымдылық жасар алдында сол адамды қалай таңдайсың? Өте қиын. Өзің білесің, арасында алаяқтар да бар. Өзің сондай тәжірибең болды, өкінішке орай. Ол қалай болды? Айтып берші. 11 миллионның историясы былай болды. Біз енді ол уақытқа дейін сбор жасап жүрдік, сөйтіп 11 миллион қаражат түседі. И бір уақытта маған таныстарымнан звонок келеді. Қазір сен қайырымдылық жасап жатқан кісілерді сәл тексеріп көрші дейді. Олар кішкене тағы да бір историяларында бір-екі дұрыс емес движениялар бар дейді да. Сонымен құрсын нормально шығар бар. Жарайды тексерміз, жаңа удостоверениеңізді жібересіз ба? Сонымен тағы бір адам звондайды. Екеуі де таныстарым. Ана кісі Тараздан келді ғой, Тараз кішкентай қала ғой. Сонымен біріншісі таныс емес, біріншісі жай адам звондады. Екіншісі танысым звондады. Үшінші тағы да бір танысым звондады. Тексеріп ал. Ана кісілер короче дұрыс емес. Саған ой салды. Иә, ой салды. Сосын басынан бастап тексердім. В принципе, бала ауырады. Иә, ол шын. Бала ауырады. Бірақ анасы. Бірақ анасы емес, әжесі. Әжесі, иә. Аты жөндерін айтпай ақ қояйын. Айтпай ақ қояйын, жарайды. Ол кісілер маған айтады, ақшаны қолыма бер дейді. Баланы тағы бір мықты врачтар бар, жүріңіз тағы тексертіп көрейік дейді. Ол айтады, Москваға барып емделу керек дейді. Иә, иә, иә. Жарайды, емделу жағын бірақ тексеріп алайық деймін. Врачтарға апарамын. Врачтар бәрін дұрыс дейді. Ауырады бала. Одан кейін хорошо түсіндім. Бірақ та мен сізге ақшаны қолыңызға емес, жаңағы карточкаңызға, болмаса банктің счетына тікелей аударамын деймін. Иә, иә, иә. Неге дейді маған? Аудармайсың дейді. Сен маған бересің. Басында 8 миллион сұрап келген негізі. И мен әңгімен бәрі диктофонға жазылып отыр ғой. Енді бізде біраз қасқыр болып қалдық қой. Әңгімен бәрі диктофонға жазылып отыр. Онда хотя бы 8 миллион теңгесін бере салшы маған дейді.
11 миллион керек емес дейді да. И сонымен сен бәрін бердің, бәрі нормально болып кетті деп мен камераға айтамын дейді, короче. Мәссаған, ол диктофонда бар ол запись. Бәрі бар ғой, бәрі бар. Сонымен айтамын, жоқ, ондай болмайды. Мен бәрін тексеремін. Ол халықтың аманатына мен қиянат жасай алмаймын. Ол мен бір теңгенің есебі бар. Байде біздің негіз жасап жатқан жақсылықтарымыздың өзі өте опасны негіз. Өте жауапкершілігі көп, қауіптілігі көп. Бірақ қай жаққа барсаңыз да, не істесеңіз де өзіңіз білесіз. Еще сотқа берген мен ол кісі. Ол кісі? Ол кісі? Әлгі мұндаға дейін берді ғой. Үйге кәдімге хат жазып, сотқа беремін. Ол мені видеода мен баламды көрсетті. Бірақ ол ақшаны маған табыстау керек дейді. Мен айттым, кімге барсаңыз да, президент шақырып келсеңіз деп, президент шақырып келіп сөйлесек дедім. Сосын маған прокуратурадан адамдар звондады, соттан адамдар звондады. Мен сөйтіп уақыт өте келе әйтеуір Турцияға кетеміз. Турцияда Алан бауырымның счетын аударамыз. Сөйтіп бірақ өкінішке қарай Алан бауырым жаңағы 3-4 айдан кейін көтере алмай, ол химияның бәрін қайтыс болып кетеді. Сөйтіп әйтеуір тынышталды қазір. Аман, ешкімнен не жоқ. Ол енді ол бір жыл бұрынғы әңгіме ғой. Иә. Сонымен прокуратурадан звондады, бәрін аудиодиктофон бәрін жібердім. Түсіндік деді, уже мынақта барлығы түсінікті деді. Иә, оларды түсінді. Бәрін жапты. Просто қоймайсың да, жалғыз өзің емес қой, жақындарың бар. Сен үшін де үлкен тәжірибе болған шығар. Иә, мектеп. Тәжірибе бар, одан кейін сабақ. Иә, сабақ болды. Одан кейін қойып кеткім келді осы нәрсені ше. Типа өзімнің жақсылығымды жасап жүре берейінші. Сен содан кейін тағы бір қайымдылық жасадың. Бір күнде 31 миллион ақша жинадың. Иә, мен еще одан кейін ойладым ғой, осының сомнениям болды. Мен 2 ай сол ақшамен жүрдім ғой. Мен негізі бір күн сбор, екінші күн табыстау керекпін. Мен айттым, родныйлар, сендер сұрамаңдар, мен айтпай қойын не болатқан. Просто маған сеніңдер соңында. Есімде сол стористе. Иә, соңында мен шындықты алып шығамын. 2 ай жүрдім, 2 айда маған дайректіме бір сообщение келген жоқ, родной 11 миллион қайықта. Иә. Күнделік стористерін түсіріп жібердім. 2 айдан кейін отчет шығардым, алаңмен қалай болған бәрін түсіндіріп бердім. Ол кезде халықтың мен сенімі құлайды деп ойлағанмын. 2 ай бойына ақшаны жинап алды, жоқ болды деп. Сонымен эмерге жаңағы сбор жасайтын кезде барып, бір эмерге бір мүмкін 11 миллион сол кезде жинап алсам, мына кезде бір 5-6 миллион жинап қалады, жарайды, ниет қой деп бардым. Сөйтем де бір сутканың ішінде 31, мен 2 суткаға сборды ашамын, 31 миллион теңге жиналады ғой. 31 миллион теңге жиналады. Сонымен уже ақша жиналған кезде ата-анасы хабарласады, болды сбор тоқтат, мына жақта бір жақсы адам не тапты, сол ақша жетеді бізге. Хоп, тоқтаттым. Сонымен 22 сағатта да 22 сағаттың ішінде 31 миллион жиналады. Шүкір. Бұл рекорд деп айтсақ болатын шығар. Қалып 40 миллион жинаған, сол кезде күшті риза болғанмын, Алла разы болсын. Қалабок деп айтып жатсың, Жансерік. Өзің ұнататын, тұрақты қарап отыратын блогерлер бар ма? Кімді кіргізе аласың ішіне? Тұрақты бүйтіп қарап отыратын деген емес, өзімнің достарым ғой бәрі. Бірақ андай қатты бір не емес. Блогерлердің қайсысымен жақын араласасың? Достық қарым қатынасың? Бәрімен араласамыз. Біз старый поколениемен де, жаңа поколениемен де бәрімен араласамыз. Ешкімге өкпеленіш назымыз жоқ. Бәрін бірдей қараймыз, бәрін бірдей бақылаймыз. Өйткені бізге бақылау керек. Өйткені бір сферада жүрміз, бір нәрсені жасап қалмау керек. Сол нәрсе үшін қарап отырамын күнделікті. Идеясы құсап қалмағасын деген сияқты. Бірақ сонда да енді бір сүйікті блогерің бар шығар. Еңбекқорлық жағынан Юсупов Арман. Арман, иә. Өте еңбекқор. Ойнау жағынан Ратбек пен негізі Жек ұнайды, бірақ қазір екеуі де жалқау болып жүр, ешқандай вайын жоқ. Ал бұлай жаңағы таза блогер ретінде стористерді күшті оформлять ететін Дамелия ұнайды. Бір кіші нәрсе айтсаңшы, жаңағы қайырымдылығы жайлы. Кейбір кезде қойып кеткім келеді деген момент болды ғой сол кезде. Осындай кісілер ертең жолығып қалады. Қаншама жауапкершілік, қаншама миллион тыныштық керек. Оданша өзімнің садақамды өзім жасап, жақсылығын жасап жүре берейін. Иә. Сонымен самолетте келе жатырмыз. Эмерге 30 миллион табыстап келгеннен кейін мынандай идея келді. Бұның қайырымдылықтың енді жақсылығы ол, әрине, бірінші Алланың разылығы. Бірақ та адамдарға қандай пайдам бар? Бірінші, сен бір адамның аяққа тұрып кетуіне себепкер боласың. Ал екіншіден мүмкін сен себепкер жаңағы ол кісі жаңағы біз көмектескен кісілердің арасында 3-4 адам қайтыс болып кеткен. Қайтыс болып кетті деп хабар берген кезде саған ауырлау тиеді да. Өйткені андай бір қалай айтсам болады, қиын. Сен кеше ғана көмектескен адам қайтыс болып кетеді. Сонымен неше түрлі бізге родной бургерде өзіміз отқан кезде күніне 10-15 ата-ана шырылдап балаларын құшақтап келеді да, и оларға отказ бергендей қиын да бізге ше.
жоқ, сен таңдап алып деген бізде қиын ғой енді ол нәрсе. Күнделікті қаншама ата нашарлап жаңдайды. Осындай кезде қойып кеткін келеді да. Бірақ қай жағынан көмек? Сен бір адамның аяққа тұрып кетуіне себепкер боласың, плюс бір сборда 24 сағатта 40-50 мың адамның жақсылық жасауына себепкер боласың. Иә, олар сауапты іс жасап жатыр. Олар сауап. 40-50 мың адамның сауапты іс жасауына себепкер боласың. Сауапқа кенелуіне. Иә, осы нәрсені ойлайсың да, одан кейін тек қана дальше до конца дейсің. Тағы да сенің бір сауапты ісің жайлы айтайық. Жақында сен бір мешітке жөндеу жұмыстарына көмектестің. Бұл идея қайдан пайда болды? Және де осы істі жүзеге асыруға қанша уақыт кетті? Короче, мен кітапты шығарайын ба, шығармайын ба, қысқаша айтып берсем, сөйтіп ойланып жүрдім. Енді вайнермін, кім оқиды ол кітапты, ел жұрт не дейді, аға буын не дейді, маған кімнің көзқарасы қандай болады деп жүрген кезде, осы бір белгі сұраймын мен, короче. Алладан белгі сұраймын, бір маңызды тірлікті бастамас бұрын. Е, Аллам, егер осы действительно керек болса, маған үш белгі берсі деймін, еще условия қойып қоямын ғой, үш белгі берсі деп ше. Енді оның мейірімі шексіз ғой, береді саған пайдаға. Жүрген кезде жарты жыл, бір жыл маңызды емес, сөйтіп жүрген кезде үш нақты белгіні шығарып береді. Қандай? Соның бірі мешіт. Бір жаңағы ұлыке редактор бар, еще бір родная. Просто так дайрект ашып қаламын, бір родная жазып жіберген. Родной, қалай жағдай? Сенде бұйыртса бір күшті нәрсе болады, күшті бір нәрсе ашылып жатыр. Бірақ әпкең орамалмен жүр екен. Сол родной соны айта салайын деймін ғой, қалайсың өзің дейді, ол әңгіме айтып кете салады. И содан бір аптадан кейін жаңағы редактордың бір досының түсіне жаңағы не кіреді ғой, біздің интервью беріп жатқанымыз мешіттің ашылуында. Бірақ ол қандай мешіт екен пока белгісіз болды. Сөйтіп редактор жаңағы кітапты жөндеуге тауға шығып баратады, өзі ауылдық жерде тұрады. Тауға шығып баратқан кезде жаңағы сол ауылдың мешіттің имамын жолықтырып қалады. Иә. Күніге жолықтырады екен. Ол сұрайды екен. Бір осы мешітке көмегің болса, сен олаң кішкене таныстарың көп қой, біреу көмектесем дейтін болса, жөндеу жұмыстарын істеп берші деп. Сонымен тұрады, сөйтіп сондай сондай белгілер жиналады да, жәке осындай нәрселер болып жатыр менде, жаңағы түстердің барлығы сәйкес келіп отыр, қалай болып отыр екен дейді. Онда кітап шығару керек қой екен деймін. Кітап шығарайық, одан кейін ақшасын бір бөлігіне полностью жөндеу жұмыстарын жасап береміз деймін. И деді да, давай деп бастаймыз, шығарамыз, бір аптада 5000 өтіп кетеді ғой. 5000 шығарып қойғанбыз, почти бір 2-3 миллион бүкіл бар ақшамды алдым да кітапқа салдым, тираж заказ бердім. Ол 100 өтуі мүмкін, ол 5000 өтуі мүмкін. Заказ береміз, 5000 өтіп кетеді бір аптада, бір аптадан кейін 10 күннен кейін тағы да 5000 заказ береміз, тағы да 5000 өтіп кетеді. Ти Джокерстің жігіттерімен бірге бір үйде тұрасыңдар деп, иә? Көлігің бар. Үй алу жоспарда бар ма? Бұйыртса, бұйыртса. Осы айдың деп аузыма салып жатқан шығар. Әне. Амин. Осы жылдың аяғына дейін үй алу деген. Жоқ, қазір де возможность болып тұр. Просто күшті үй алғым келіп жатыр да. Үй ма, үлкен үй ма, әлде квартира ма? Сол квартира алуға возможность болып тұр, но жер үй алғым келіп. Жер үй алғым келіп. Яғни ақырындап дайындалып жатқан сияқтысың. Үлкен үй алып, үйленуге деген сияқты, иә? Мүмкін. Парашыңды ашып қарасақ, сені мінсіз жігіт деп айталамыз, жансерік. Мінсіз тек алла. Біз енді андай. Анда енді жақсы жігіт енді, жақсы жігіт енді. Жақсы деп. Нормальный такой, нормальный такой. Пойдет. Бірақ енді кез келген адамдардың кемшіліктері болады. Да. Мен білмейтін, біздің көрермендер, радиолар білмейтін кемшілігің бар ма? Осы жер мен болады кәдімгідей, білесің ба? Жоқ деген ше. Жоқ емес. Бар ғой енді, көп қой, пайда қайсы бірін айтып бересің? Арақ, шарап ішіп, темекі, наркотикті шегіп көргенсің бе? Жоқ енді пробовать еткен темекін. Енді бәрі пробовать етті оны. Қашан? Оны әкешің біле ма? Мама, иә, маман көзінше. Бірінші шығарып жүрмесің? Маман көзінше ғой. Ағам. Маман көзінше? Иә. Кішкентай ғой, кішкентай дегенде қалай? Нормальный есіп білемін негізі. Қанша жаста? Бірінші екінші класс қой. Сөйтем да енді темекке қызығатын, короче. Ағалар тастап кетсе, сол жүгіріп барып тартып ше. Сөйтем да мамалар көріп күліп не істеп. Күлді? Иә. Қазір айта ма ол жайлы саған? Иә, әзілдеп тұрады. Жарайды, ол кезде енді кішкентайсың, баласың ғой, ол кезде түсінбейсің, иә? Мүмкін бір киноны көріп алған шығарсың, ойлайтын шығарсың, мен крутоймын деп. Школьник кезде емес, университет кезінде кальян. Кальян. Кальян шегіп көргенмін, ал қазір шекпеймін.
каскаден шекпеймін и вино ішіп көрген. Ең басты дәл қазір сен ондай жаман заттарға жол алмайсың. Жол алмаймын. Біздің жастар да жол алмасын, ол өйткені, иә, жаман. Мектеп кезінде болсын, универ кезінде болсын, кездер болды ма достарың алдап кеткен? Болады ғой ондай достар. Дос деген. Бірақ қазір олар сенің жаныңда жоқ. Жоқ. Ал қандай жағдай болды? Просто бір 2-3 досыммен араласпай қалдық. Ол не үшін? Дүние, да? Дүние. А, ақша үшін. Зат. Зат бар, ақша бар, бірдеңке бар деген сияқты. И ондай нәрселерге уже мысалы Марғұлан Ербол үшеуміз қанша жыл болды ақшаның арасында жүріп қой. Бала кезінде саған бір пирожкиін бөліп бере алмаған бала, қалтасында теңгесі бола тұра саған бір пирожки алып бере алмаса, саған өскен кезде ол көмектесе алмайды да. Адамның қай қасиетіне қарап дос бола аласың? Адалдық қой. Адалдық па? Действительно адал болу керек па еді. Адамгершілігі, мысалы, адамгершілік деген енді бірінші орында тұратын нәрсе ғой, бірақ та кейбір адамның енді мінезі болады, кейбір кезде не істемей қалатын, көңіл күйі болмай қалатын кез болады, кейбір кезде үлкенге қарсы сөйлеп қойып, болмаса адамгершілікті сәл ұмыт кететін кейбір кезде бізде де болады ондай, ондай сәл агрессия бер, ондай да достарымыз, бірақ адал болса саған. Адал адамгершілігі мол дейсің ғой. Yeah. Бір сұхбатында айтқансың, мен ешқашан қызбен жүріп көрген жоқпын деп. Оны yeah. бізге де айтқансың, иә? Бірақ енді алғашқы махаббат болған шығар. Мектеп кезінде де болды ол бала махаббат. Бала махаббат деп қойсаң. Универ. Қатты үлкенсің. Универде. Симпатия ғой басынан. Сен шынымен де қыздармен жүріп көрген жоқсың ба? Қалай ол қыздармен жүріп көрген жоқсың? Просто қыздармен жүріп көрген. Типа, қыздары ұнайды, шүкір, бәрі жақсы. Иә. Yeah. Просто жүріп көрмедім. Аха. Встречаться көрмедім. Әлі жүріп көрген жоқсың. Отношения көрмедім. Әлі де осы күнге дейін көріп. Жоқ, сөйлесем, былай араласам, просто андай. Қазір, дәл қазіргі уақытта да қызбен жігіт болып жүріп көрген жоқсың. Жоқ, жоқ. Жеке өміріңде не хабар болып отыр, өтірік соқпа? Жоқ, өтірік соқпа дейді. Енді өзіңде түсініп тұрсың, өзіңде соған алып келесің. Алып келе, жақсы алып келе тұрмын. Дәмелі екеуміздің арамызда не бар деп сұраған келіп тұр ғой. Желіде суреттер шығып кетті ғой. Азық түлікте продукт алып жүргендерің медеуде баспалақпен түсіп бара жатқан сол сен жақтан білесің ба? Сол суреттің істеген мен ғой. Осы бағдарлама шақырған кезде мен сені арттарынан аңдыдым ғой. Қара ачиева бүйтіп и мен түсірдім. Мен білемін сендер жүріп жүргендеріңді, бірақ ол оны қаз айту керек көрермендер. Жоқ, былай ғой, жақсы араласамыз. Сен жақсы аралас, екеуміз жақсы араласамыз. Жоқ, ол сен сияқты араласпаймыз. А қалай араласасыңдар? Нормально араласамыз. Нормально араласамыз деген қандай сөз ол? Просто мысалы медиуде жүрдік, продукт алып жүрдік. Ой, андай. Жоқ, мысалы не? Анмашки, целовашки, иә? Эй, дос, мысалы қыз бен жігіттің арасында бар ғой. Жоқ, жүр онда медиуге. Жүр азық түлік алып жүрге. Жоқ, пожалуйста. Сен маған киндерлер алып бересің, кәдімгідей ха деп қолым ұстап. А киндер бір беріп жүргенім, қайақтан біліп қойдың десеңші. Мен көрдім ғой. Жоқ, енді артында бір адам жүрді ғой бүйтіп деп сонымен. Жоқ, просто қалай ана медиуге барғанымызды бәрі сразу пабликтерге салып кетті ғой. Нелерге, ректерге кетіп қалдық қой. Тиктокта. Кеттіңдер, бәрі де жүрсіңдер. Сонымен мен айтамын да, маған не енді қызбен жүруге болмай ма деймін да. Типа прогуливаться етуге болмай ма, не істейін енді мен көшеде. Сен өмірі прогуливаться етіп жүргеніңе уже біраз уақыт болды. Мен түсінемін егер. Анара, қойшы. Қоймаймын. Жүр жүрсем, жүр жүрмін деп айтамын ғой. Көзіме қарап айт. Сені кім жіберді? Дәмелемен жүр жүрсің ба? Сені кім жіберді? Сен Дәмеле жіберді ма? Дәмеле жіберді ма сені? Айт. Дәмеле ғой, соны ауышқа отырған. Қойшы, сұрақты қойшы деп отырған Дәмеле ғой маған бері. Жоқ, андай ғой, короче. Короче, қандай? Жоқ, жақсы араласамыз. Бірақ мен айтам, мен спокойно келіп айтам. Спокойно келіп айтам. Мың рет неше қайталап айтам, ол точно болатын болса мен айтам бәрі. Сен үшін точно болу ол яғни болды, міне менің болашақ жарым ретінде көрген кезде предложение. Вот, мен дұрыс айттым. Вот, менің болашақ жарым ретінде көріп тұрмын. Күшті айттым ба мен? Сен күшті айтасың. Мә, мен күшті айттым. Аха. Сол менің жарым мен предложение жасайын деп жатырмын деген кезде өзім 100% сенім болған кезде
осы ма, қай жақтан, я Аллам, берші біреуін. Егер осы болса, енді беріп тұр ғой саған дәмелені. Осы болса, осы, басқасы болса, басқасы. Осы болса, маған үш белгіңді бер. Давай. Пожалуйста. Сұрадың ба сөйтіп? Бұйыртса, енді мен әлі 22-дем, үйленетін уақытқа таман. Мен сұраймын. Қашан сен үйленетін таман уақытың? Үш, мама, көктемде үйлен деп отыр енді. Мама айтып отыр, 25-ке дейін жүрмедік па деп. Аха. Білмеймін, мама, папа айтып отыр. Деп, не айтып отыр ғой? Үйленші, Жансерік. Үйленші. 22 десің. Анара, қазір өзіңе бұрып жіберемін, қойшы. Жоқ, жарайды, жарайды. Өзің мынандай керемет сөздерді айттың ғой, саналы жар бұйырсын деп. Қандай тамаша сөздер, достар. Сен үшін саналы жар қандай болу керек? Саналы жар деген кез келген уақытта санамен, яғни ақылмен шешетін нәрсе ғой. Мудрая дейді. Мудрая деген сөз ғой. Мудрая деген енді ол ертең атай не бар, екеуміздің арамыздағы мысалы отношение бар. Сол уақытта уступать ететін жерде уступать етіп, ақыл айтатын жерде ақыл айтса, маған жетеді бұл. Типа, в принципе, маған ол ақша тапсын, бірдеңке істесін деген керек емес, мен оны өзім жасап беремін. Ол всегда бәрін ақылмен шешіп, ата-анасына әп-әдемі қарап, мен сыйлап, балаларын күшті тәрбиелеп, әдемі болып жүрсе, болды. Ақша табу жағын маған қалдыр. Ну, или ол да жұмыс істеймін, мен ақшамды деп табамын десе, пожалуйста. Ол да тапсын. Но самое главное, типа, үлгерсе барлық жағына, иә? Жұмыс істесе. Үлгерсе, иә, үлгерсе. И негізі семьяда көп нәрсе әйелге. Еркекке де байланысты. Еркекке де байланысты, жасым. Иә. Және әйелге дұрыс. Просто мен қазір талап қоя алмай отқан себебім, ол талапты қою үшін мен өзім соответствовать етуім керек. Яғни сол ғой, сай болу үшін сен өзің не істеп жүрсің сол саналы жарға? Санал істеп отырып қой, енді үй алайын деп отырып, машина алайын деп. Медеуде жүрміз ғой десейші. Азық түлік алып беріп жатырмыз ғой деп. Үй алып, машина алып, кішкене дайындалып отырып қой. Не ұрысқан емес? Жоқ, сөйтіп енді білмеймін, енді қиын да. Просто андай менде понятие андай. Қандай? Қыз бала күйеуін сыйлау керек. Күйеуді сыйлау керек қой енді. Просто андай жақсы бір сөз бар ғой. Әйел адамның жұмағы күйеуінде. Ал жігіт адамның жұмағы анасында дейді. Ол мен типа әйелді жақсы көрмеу деген сөз емес. Бірде жақсы көру керек. Просто екі осы нәрсе адамның арасында сыйластық пен махаббат қатар жүрсе, кайф болады. Сол айтып отқаным, сол маған деген махаббат мен сыйластығы әрдайым болса, мен жасайтын нәрсесін бәрін жасап беремін. Типа ешқандай шектеу қойып, ойбай таңертең кешке үйде отыр, тамақ істеп жинай емес, мүмкін өзінің армандары бар шығар орындалмайға. Қазір біздің өзің түсініп отырсың ғой, экранда қаншама қыздар, саған ғашық қыздар бет телміріп қарап отыр сенің жауабыңды күту үшін. Мен қазір саған бір сұрақ қоямын. Егер де сен дұрыс жауап бермесең, шынайы жауап бермесең, ендеше шалбан басыңа. Жансерік Қадырбаевтың басы бос па? Басы бос. Ішінде дым жоқ. Точно ма? Жаңа неге оны сұрап жатсыңдар? Қалай, неге? Мен айттым ғой, Анара, егер мен дайын болған кезде өзім айтамын. Болды. Ешқандай ол пранк болмайды, бүйтіп суретке түсіріп жіберсең болмайды. Ол пранк болмайды. Ол шынайы болады. Себебі мен оны еще өзіме сөз беріп қойғанмын. Ерекше қылып жасаймын деп. Иә. Өмір, сен айтқансың, мен предложениені ешкім жасамағандай қылып жасаймын, ерекше қылдырып деп айтқансың. Сол кезде даже мен сенің әйелің болғым келіп кеткен. Иә, жасаймын, бұйырса. Енді мен кім болатынын білмеймін ғой әлі. Мен алдағы уақытта не болатынын білмеймін. Сондықтан да пока үзілді кесілді айтпай ақ қояйын. Жоқ, жаңа сұрап жатқаным ғой енді жеке өмірімді. Үзілді кесілді айтпай. Басым бос дейсің. Иә, енді ешкім ренжімейді осы жерде отырған. Мен үйленгенше мен басым бос. Аха, дәмелі ренжімейді. И дәмелі ренжімейді. Ренжімейді. Болды. Сасқақтама. Оке, қонды. Сасқақтама. Бәрі жақсы, бәрі жақсы. Сен өзіңнің болашақ жарыңды өнер адам ретінде көресің бе? Өнер адамдардың арасынан. Жаханның бір видеосы тарап кетеді ғой. Мен әйелім өнер адам болғалы. Сол видеоны істеп қоямын монтажмен, мен сенде отырмын. Мен болашақта өзімнің келіншегім, өзімнің жан жарым өнер адам болған қаламаймын. Нөл. Да? Осы қалай жауап берейін деп отырсың? Бұйырғаны. Бұйырғаны. Ешқандай талап жоқ. Адалынан болса, сосын бұйырған ғой, тең теңімен дейді ғой.
кезек қабыл. Алла тағала айтады ғой, мен сендерді тең-теңмен жаратып қойғанмын деп. Жаратып қойған. Иә. Сол үшін сен де маған сұрақ қойма. Неге үйленбей жүрсің деп. Иә, ол қашан кездесетінін, қай уақытта, қалай, кім кездесетінін біз білмейміз. Шипертет жүрген адаммен мен отау құрмауым мүмкін. Допустим, да? Құдай сақтасын. Кім білет, мысалы да, мүмкін. Ол болады. Мүмкін болмайды. Не дедің? Мүмкін ол болады. Қалай? Мен мына теманы жаба салайын дегенмін, сен өзің бинаватсың. Мен қаза қайтадан оралдым. Мүмкін олар мені шипертетіп жүрген адаммен мүмкін да болып қалуы мүмкін тұрсың. Яғни қазір сені шипертетіп жүрген адам ол Дамелі. Дамелімен де болып қалуы мүмкін деп жатсың. Мүмкін. Біз білмейміз. А мүмкін ол болмайды. Біз деген қалай кетті? Жоқ, мысал қарашы, андай ғой. Болды. Понятно. Сен неге тыңдаймайсың? Осы жерді қиып алыңыздар да, бүкіл ТикТокқа, Инстаграмға, пабликтерге жіберіңіздер. Болды. Білесің ғой, қазір көп адамдар бір дәрежеге жеткеннен соң Ресейге көшіп кетіп жатыр. Шетелге кету ойда бар ма? Көшпейсің, ешқашан. Ешқашан. Басқа елді бағындыру. Жоқ, родыларының атын шығару. Жоқ, андай тип. Жұмыспен барып келе болса, барып келемін. Андай көшіп кетіп, ой, осы жақта тұрамын деген ондай ой жоқ. Қай елді жақсы көресің өзің? Енді қазір андай бір ислами жағынан қарамасақ, в целом былай. Енді түсініп тұрсың ғой мен. Түсіндім. Неге барғым келеді? Америка Құрама Штаттарына барғым келеді. И Барселонаға барғым келеді. Америка Құрама Штаттарында штаттардың арасында бір машина арендовать етіп, мүмкін өзің машинамен тіпті төбесі ашық сондай машинамен штаттардың арасында достарыңмен. Вау. Очки киіп алғансың, родныйлар деген. Очки киіп алғансың. Рюкзак родныйлар. Иә, қазір виза істете алмай жатырық. Қазір визамен қиын болып отыр ғой, коронавирус, ана мынау. Қазіргі індет, пандемия барлығын шаршатты. Бұл індет тезірек кетсе екен. 2019 жылы басталған пандемия өзіңе, жеке басыңа қалай әсер етті? Біз енді онлайн ғой. Мхм. Біз мысалы кәсіптер жағынан болмаса, еще кәсіптеріміздің өзі де бізде не болды ғой? Доставка дейікші. Доставка болды, тамақ болды. 17 адамдар. Адамға қашанда керек нәрсе ол. Қатты әсер ете қойды деп айта алмайсың, иә? Қатты әсер етпеді, шүкір, табыс жағынан қатты қалтадан теппеді. Түсетін ақша түсіп отырды. Рекламалар келіп отырды. Біз онлайн болғанмен тоқтамады. Егер де біздің елімізде бір нәрсені өзгерте алсаң, нені өзгертер едің? Енді айта берсе көп. Просто всегда ойлап жүретін нәрсе ол медицинаның тегін болу. Бірақ медицинаның тегін болу түсініп тұрмын, логикалық түрде ол өте қиын нәрсе. И медицина тегін болса, ауру адамдар да көбейіп кетеді деген нелер де бар да. Но просто андай күнделікті жаңа айтып отқандай, 10-15 ата-ана сенің алдыңа жылап, балаларың келіп, біреуін тілісіп кеткен, біреуін басып кеткен, біреуінің аяғы жоқ, біреуінің қолы жоқ, сондай балаларды алдыңа әкеп алған кезде маған көмектес деп. Сен түсініп тұрсың, сен оған хотя біреуін таңдап алсаң көмектесесің. Бірақ сен оған күнделікті көмектесетін, сен бір қайырымдылық қоры болмаса бір мықты бір не емессің ғой, ақшаның бәрін бере береді. Сен бір 2-3 айда бір рет жасайсың қайырымдылықты. 2-3 айда бір рет жасағанша 10-15 ата-ананы сен 3-4 жылда бірақ келесің, 3-4 жылда не болатынын білмейсің. Сол моментте ойлайсың да, эх, медицина тегін болғанда ғой деп. Осындай мен алдыма келмейтін еді. Жансерік, 10 жылдан кейін қандай болады? Жұмыс істемейтін адам болғым келеді. Ол в принципе қазір қарап отырған адамға мүмкін емес. Но жаңа айтпақшы, бұл әлемде шектеу жоқ, шектеу біздің миымызда. 8 жыл бар әлі 30-ға толып. 8 жылда мен үлкен-үлкен компанияларға инвестиция салып тастасам, в принципе асырайды ғой. Мен ақ көйлек, ақ жаңа поло футболкін киіп алып, көк шортты киіп алып гольф ойнап жүрмеймін ба қасымда ата-анам отыр. Бала шағаңыз. Неге болмасқа? Әрине, бәрі мүмкін. Бәрі мүмкін. Істеп жүр ғой адамдар біз сияқты. Бұған дейін берген бір сұхбатыңда айтқансың, мен бір іспен айналысып отырып, параллельно тағы да басқа жұмыстарды істей аламын деп. Қазір саған мынандай задание. Менімен сөйлесіп отырасың, кофе ішіп отырасың, еще қасаған телефоныңды береді. Сол телефонда өзіңе дәрекке 5 адамға сен жауап беріп отыру керексің. Осының барлығын 30 секундтың ішінде, мен міне сағатты қазір қарап алайын. Изи ғой, изи. Анара, сен сұрақ қойып отырасың ғой. Мен уже байқап отырсың ба, уже істеп отырмын ғой. Мен екі қан салып қойдым ғой, уже байқап отырсың. Сен родныйларға жауап берейін, иә? Иә, родныйларға жауап. Мен, короче, Турциядан келгеннен кейін... Жауап беріп отыр. Сен сонда қара, былай ішіп отыр, былай жауап беріп отырсыз. Жоқ, онда нан қоя салайын онда. Иә, нені алып ал, кофені алып ал. Кофені алып ал. Түгі болмаш біздің ақ диванымызға.
Иә, короче, мен Турциядан келгеннен кейін. Мхм, Турциядан келгеннен кейін. Менде стористер болмады. Оқып берейін ба? Оқып бер, жауап беріп отыр. Родной, қалайсың, аман есен жеттіңдер ма? Демалыстан келіп шаршадым. Мен уже 4 адамға жауап беріп қойдым. Мхм. Мына родной келдің ба, аман есен жеттің ба деді. 10 секунд өтті, тез жауап беру керексің сен. Смайлик қойып қойдың ба оларға? Жоқ, кәдімгі. Қайсы көрсетші маған? 20 секунд болды, 10 секунд қалды. Тез көрсет маған. Ана ішіп қой көрсін, ыстық болса да. Бәрі ішіп қой көрмеші. Просмотрына. Жақсы дейді. Жақсы дейді. Қаз дейді. Сен оқсаң ответтер ұқсайды ғой. Тыныш мен, Дамелекеуінің перепискасын іздеп жатырмын. Менше? Менше? Мен переписканы тауып алдым ғой. Кіммен? Бір қызбен. Айтып қоймадық мәліға. Дамелеға айтып қойма. Я, миллион адамдар айтып қоймаңыздар Данелеға. Дамелеға айтып қоймаңыздар. Я, менің ойымша Жансерік бұл ойында өзін өте керемет көрсеткен сияқты. Кофені ішіп отыр. Бес адамға шынымен де жауап берген. Барлығына жақсы деп. Шынымен де... Жоқ, ол негізі барлық адам істей алатын сияқты. Негізі. Жоқ, барлық адам дегенде ол момент қолынан келмейді деп ойлайды, иә? Өзі байқамай ма сол кезде? Жоқ, ол неуправляемый нәрсе ғой. Мысалы, мен машинада келе жатқан кезде, мен кейбір кезде маған азамат айтады да, қасымдағы оператор ол. Сен қалай істейсің дейді да? Сен артқа парковать етіп жатып, менімен сөйлесіп жатып, телефонмен сөйлесіп отырып, еще тағы да бірдеңке істеп отырасың дейді да? Еще артқа парковать етесің дейді. Мен айтады, мен таксиге ақша беріп жатқан кезде, мен біреумен телефонмен сөйлесіп жатып, сумкамды жинап жатып істей мен пока таксиге ақшамды беріп аламын дейді. Сосын санап аламын дейді бәрі. Сосын сумкама заттарын салам, түсем, одан кейін только сөйлесем дейді да. Бірақ азаматтың қолынан да ол келеді деп ойлайсың. Просто ол өзі өзіне шектеу қойған. Жоқ, андай байқалмай қалады ол нәрсе. Байқалмай қалады. Сен істеп отырасың ғой. Шынымен де шынайы өте ашық сұхбат болды деп ойлаймын. Біздің көрермендерімізге де ұнады деп ойлаймын. Жастарымызға дұрыс бағыт бағдар беретін өзің сияқты тұлғалар көбейе берсін. Жақсы жаңалықтарың өміріңде өте көп болсын. Бақытты бол. Қандай да бір енді сұрақтар болса да, ол сені ренжіту үшін емес, біздің көрермендеріміздің арасында ешқандай құпия болмасын деп қойып отырмын. Сол үшін ренжіме. Қазір ең бастысы деніміз сау болсын, ата-анамыз аман болсын, жаңа жобалар көбейе берсін. Роднойлар деген бренд әлемге әйгілі брендтердің қатарында тұрсыншы. Келесі бағдарлама отырған кезде роднойлардың киімін киіп отырайықшы. Тағы бір айтшы. Келесі бағдарлама отырған кезде мен роднойлар атты брендтің киімін киіп отырайын. Роднойлардың машинасын айдайық, очкиін киік. Трусы десең, ладно, ол жерім керек емес, қиып тастайсың ол жерін. Достар, осымен тағы біздің бағдарламада тура сендер сияқты еш жерін қимаймыз. Достар, осымен табу бағдарламасы өз мәресіне жетті. Сіздермен болған мен, күшті қыз Анара Батырхан және менің керемет әріптесім, блогер, красавчик, басы бос па, бос емес па білмей қалдық. Жансерік Қадырбаев, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Мен де бір ауыз сөз айтсам. Айт. Рахмет. Дейсің, көрермендерге рахмет, жаңа жоба құтты болсын, берекелі болсын. Рахмет. Рейтингі өте жоғары, келген адамды толыққанды аша алатын. Сенің арқаңда біраз адам туралы көп нәрсе білетіндей жоба болсын. Бағдарлама ұнады ғой саған. Күшті, емін-еркін әңгіме. Ең бастысы рейтинг жоғары болсын. Иә, рахмет. И сәттілік. Көп-көп рахмет. Ал біз кеттік, торт жейміз. Ойбай, мен петличкам шешті. Әрті шығарсыз, әрті шығарсыз. Күшті болды, күшті болды.